Жителер, баршаға ассаламу алейкум жителер. Так. О, Сульфат, бірінші келіп қойдың ба? Пырак не болды? Пырак басылам қалды ба? Пырак, айыр жүретін пырак болды ба? Так. Өздерінің ID пароль. Да, келді. Пырак. Давай, коммент. Бәрін жазам жителер. Қазір бәрін оқып шығамын. Так. Вот. Так, басылымды да. Так. Ой, хулиган. Так. Так. Сульфат Орынбаев, Қалынкөл сыйла. Да, Қарылпақ сыйла жігіттер. Сульфат Орынбаев, молодец. Бірінші болып келдің. Бірінші болып үлгердің қолдауға. Салам алейкум, брат. Так, Сульфат, сен және Прак не болды, братан? Прак басыланды, міне. Жігіттер, чуть-чуть кешіктік. Зиян жоқ, Прак тездетеміз. Как? Салам, қалайсыз, самандар? Шүкір, бәрі зор. Басылып алды жігіттер, бәріңіз жақсы ойын көрсетті, бәріңізге несіп етсін. Көрек қане ойларыңызды. Қанша таярланып келді, қайсы команданың күні бүгін, қайсы игроклардың күні. Так. К вами, салам алейкум. Уалейкум ассалам. Енді келіп атқан, енді кіріп атқан бәршіге ассалам алейкум жігіттер. Бірінші лайк мен бастым. Да, самандар. Көреміз қане әзір. Бір лайк менен, ұпақ пабдем. Рахмет қолдаулар үшін жігіттер. Салам алейкум. Как? Сульфат, молодец. Прак бола ма? Прак болып атырпы жігіттер. Міне ашылды. Кірген. Үлген жігіттер. Как? Бірінші мен кірдім да. Да, Сульфат. Сен кіріп қойдың. Бахадыр Жұмабаев. Салам алейкум, брат. Қалайсың? Қазір лайк басаман. Го. Да, Бахадыр Жұмабаев. Ұмытып кетпең. Басың жігіттер. Қолдаулар үшін рахмет. Енді кіріп атқан баршаға ассалам алейкум. Нұрпалат Айымбетов, лобби табылды ма? Да, лобби бар жігіттер, табылады. Как? Мадияр, Қаралпақ сыйла. Да, Қаралпақ сыйла жігіттер. Го. Қане? Стримде өтілу басылағы бола ма? Мысалы 8-де ма? Как басыла ма? Мысалы 8-де ма? Я, брат. Так, Бахадыр
Жұмабаев ертелеу бастауға болады, бірақ сіздердің жұмысыңыз бітіріп алдың, как басқа да бір нежатларға, оқуларыңызға бір зиян тиіп кетпесін деп ойлаймыз деп қойсаң, иә, ауф жігіттер, болмайды. Менің де жұмыстарым бар, жігіттер. Қиын ғой. 8-де басталған. Hareket етемін, жігіттер, оғанда. Тамара Абдығафарова, Хамбеге сәлем, да. Жігіттер, біршіге сәлем. Біршіге ассаламу алейкум. Күнде активпін ғой. Брат, модель берін дейді, жасын. Қане бүгін көрейін? Модель ойланып көремін. Күнде сұрай берсе, Хамбеге модель берсем, Хамбе модель кетеді ғой. Бүгін таза затлар қостым, жасын. Өзің түсінесең, тексеріп көр. Так. Брат, модель берсең ғой дейді, актив болың, жігіттер. Беремен. Зұлфат, саған да берем модель. Го. Бомба қып тастайық, жігіттер. Так, мындай. Hazır. Так, жігіттер, стримде тілі осылау олама как басылаймыз. Күнде актив болуы модель бер. Модель берілі жігіттер. Қане, бәріңіз байқап жүрпен. Модель бересіз ба, брат, дейді. Берса берілі жігіттер актив болайық қане. Жас оны актив бол жүр ақырғы жігіттер. Қаралпақ сыйла. Да, қаралпақ сыйла жігіттер. Жоқ, қаралпақтың үйрікларын көтеру үшін жүрмес. Қаралпақтың абыройы үшін жігіттер. Бір лайк қызғанбай өйтпесек жігіттер. Ой, брат, 17 тұрған бір адамды кек қылып жіберсе, ешкімді кек қыла алмаймыз. Әме бірдей біздер үшін. Так. Басыланып кетті ғой, мынау, Неге?
Неге? Неге? Ничего, сен жоқ. Көргенліктерде бәрі 95 жылдан болса. Қиын еді. Так. Қашан турнир болады? Турнирдің әрекетінеміз жетер. Молодец. Даусың берсе zonda. Қашан турнир болады? Турнир әрекетінеміз. Бір төртлерге тайын ба дейді. Бір бестөрт. Че там, к вами? Ойынын көрсет қане. Қалпақсила? Да, қалпақсила жеттер. Так, го. Мися круде. Так. Doğru olamaz. Фурхан. Так, кешегі ойынымызда бірінші MVP-ны алған игрокымыз. Го, лайк баспаған лайк. Ұмытпайым кішіктер. Әмесі жайласты. Да, самолет бұлай шыққан екен, кім бұл жерде? ВСФ. Нок уже, как бір игрок уже минус. Успеть, короче, РК. Да, Санчо, қандай қарсылық көрсет. Қолайсыз позицияларда қалған игрокларымыз. Эмер Леонды көрсетіп жіберсе, брат. Да, көрсетеміз. Заказ ба? Заказдар келіп түседі, де. Так. Санчода файт болуы мүмкін. Және НКС, Нокосский Берсворд бұлар. Так. МВП, Плутацкий. 2-1 бұл жерде. Шоза. Тем Қарекең. Актив болмасаңлар жетілі кіре алмай қаласылар. Ықтималық жоғары. Так, YouTube к вами, Бишбармак. Қарапайым Қарекең, Поля Про, Rockstar. Так. Қайда файт болатыр? Не ойлай, жеттер. Алып бере алмайпыз. Таба алмайпыз. Тема выйв дейді.
Так, да, болды таудық. Лифовкада. Минус. Кәмі, Wolf. МР, мұнда жігіттер, заказлар. Муза. Юкетті. Ярнағы как музықты. Пробай. Файтлар. Рокстар. Минус что ли? Так. Муза. Там файт. Қане. Кім алады? Минус. Пробай жерден келу керек. Как? Яқыл білмеді. Минус. Қандай ойын көрсе жатыр. Лав. Ай, лайм. Бір өзі. 3 минус. Дегіну. Как? Мияқта 3-ші келін алады қазір. Муза. Так. YouTube к вам. Энже X loading. Бұл да жақсы екран. Ае, заңғытуда бақа. Күтуалауда. О, айки күшлі. Давай екке бір. Қолда ембе. Так. Так, кейбір. Ол жақта бейп артефекті ойларын көрсетіп жатыр. Сіздерге жақсы көрсету үшін әрекет етемін. Мынандай сылдар осы қоям. Так. Бәрі зор. Как? Қайда файт? Барлық игрокаларымыз спотын өзгерткен ұқсайды. Лифовка.
Камечки. Да. Толған жоғым. О. Инер. Минус. Шаха. Так, және файт. Минус. Шаха жақсы көрсетіп отыр. Так, 2 килл. СВ, МР. Так, лабми кешетін жаған. Так. Вейп. Ясно я, да? Это фикс, DR, Еркін. Как Усманов. Усманов жақсы күшті. Как VIP full. Минус. Так. Жоза VIP. Бүгін даярланып келген ұқсайды. 5 килл. Молодец. Бұл жерден Нұрғат бар, абайлау керек. Балатасай ма? Талибан. Неге жаман атады қоямыз шетлер? Мико. Чё за... Что? ДС. Что-то Зульфат открывение стрим снайперов готова. Так. Өйтіп ойнатқызып қоймайды ғой балалар. Как? Love. Как?
Неға класстың балалары еді дейді. Да, Зульфат. Просто ойнап аттым. Ничего. Так. Жігіттер. Лайк баспай, подписывайтесь баспай. Коммент жазбай отқан балалардың мамалары жұмсап болу ықтималдығы жоғары жігіттер. Сол үшін go. Актив боламыз жігіттер. Go қане мамаларынан қорқатылар. Үйтсек. We party fix. Active fight болу мүмкін. Инсколденен. Көреміз аз fight. Сенемен. Күшті пигуне отпа не. Мирбек. Булдацкий. Баха жәпшет, как житлер. Сол үшін тез командаласпен кірмесеңдер. Әр түрлі игіліктермен түсіп қалуыңыз мүмкін. Олармен сөз алып жүждақпен. Гадарк. Хардкор. Минус. Оған деген олай тазылаған бұл жерде. Аяқта файт болу мүмкін. Аяқта файт болып отыр житлер. Айтамыз қане. PUBG кіріп баруда чо қазір минус Stranger. Да, мындай машиналар қақтан осы жігіттер. Аңсатпай бір өзі. Fight. Дастынынан. Теренс. Дагестан. Білмейді. Жо. Азыр кайфты аңсатпай сүреді. Бұл жерде. Stranger. Жетіп келіпті. Консулда жетіп отыр. Как минус? Минус сквад. Нукус киберспорт. МК тарапынан сквад жауылып отыр қазір жігіттер. Так, және приехала файт. Заказдар как? Жігіттер, кімдерді көрсетейін? Кімдердің фанатысызлар жігіттер. Васафафол. Босс, шейх, кинг, арабский. Так. Удачи, Эльвира қалдық дейді. Да, Цезарь. Қалай, аман ба? Вообще, сразу толып қаладырға. Актив бомба. Так. Фуркан. Цезарь, лайк баспасан, қызын басып кетеді дейді. Баспай. Ұмыт кетпе. Так. Кім мұны? Выйдедір самурай. Самурайсан қиям алайын деп тұр. РК Нукус. Так. РК Волвес командасы бұлар. Брюзім не? Сан қиым болады ғой самурай. ВСФ. Чу за ВСФ ВП? Баспай помощь шүкір алаға. Жақсы дауынды басып көпті. Так.
Сондай жолға өтіп кеттік біздер. Как не ба? Болмаса iPhone басаңға, iPhone-ның тезері тосып қалады дейді ғой. Коммент жазбай отырсаң, арасында келіп жазып тұр Цеза. МС. Как? Ассалаумалейкум, брат, қалайсыз? Арман. Левинхо, что там? Келдің бе? Зор. Атуан. Беше МБП-ның есі. МС көрсет. Құралай, жалғаспай ба? Так, көрсетем соңында. Енді файт болacak. Ооо, қазір зажим көрсетер жігітлер. Даулет, 80-37 дейді. Выпьем, высыпь сюда. Что за екі атоннан сразу. Кяр майор, отдышкада. Бұлар кем бар екен. Кяр. Жігітлер, лайк баспай отырсаңлар. Ең ойын басалады ғой. Я үлгермей қаласыздар. Я парашют ашылып кетеді ал жігітлер. Сразу ойын басалғаннан түсіп атқан кезіңізде. Ойын ақырына дейін етіп түсесіздер ғой жігітлер. Деядлес, кодес, дес. Что там? Ассалаумалейкум, уалейкум ассалам жігітлер. Баршеге ассалаумалейкум, енді кіріп атқанларға. Кіре алмай атқан болсаңыздар, үлгермей атқан болсаңыздар, ендігі ойынға кіресіздер. Тем қарекең. Так, минус, что ли? Ансатпай кіріп баруда. Қазір фип жоқ па не? Да. Бір өзі. Что за... Қорқойсың ба не? Қой бірақ. Аңсатпай сәл қойып ал бірақ. Қой деймін. Мен бұл сияқты жаман жағдайын білемін ғой. Стрейнджер. Әрбір нок. Біреулеп ойнаған болмайды. Командовый ойын деген сол. Минус стрейнджер, как екі игрок минус қазірше. Так, бұларда үшеу минус екен ғой, да? Высыпы босс. Жауып кетті. Ефледі. Нукус киберспорт, энкес. Го, жігіттер. 400-ге аз қалдық жігіттер. Қанша болды? Яқшы еспеп қойын, ақырында біле қойын. Кеше вообще бомба. 40 па елу ме подписка. Много. Қазір жағдайға болады. Инкесті өлет. Ярка. Жігіттер, подписка баспай отырсаңлар, жігіттер, не ғой. Парашют ақшып кете береді ал жігіттер. Түсейін өтіп отыларыңызда. Ренат, чё? Сенпайдан ответ бола ма? Яқта бақылауда КТ Шыңғас. Го, жігіттер. Өзбектілерге поемін Қарбақстан ауызбіршілігі зор екен көрсетейік жігіттер. Шыдай алмай комментлер толтырып тастасыңдар, әкке шықсын бүгінгі видео.
Да, обязательно шығады, бірақ көп жерге дейін барайық, жігіттер. Сіздер артыңызда. Несі. Это бұл жерде РК фул. Бүгін РК НКС К дейді. НКС так бар. МР бар. МРді жетіп кепті ойын ақына шекем. Да, бикарға соғылып атылған жоқ. Так. АМР қолда. Нок. Даулет. Бляк, нинджа. Ассаламалейкум, брат. Қатып кеп тұр. Что, неге қатып тұр? Ана текстурадан шаржиттер. Текстурада как чуть-чуть істейді. Графиканы күшейт көп шетті. Сол үшін. Так. Ашылып алғаннан кейін сразу зор болады. Мерлион. Кеттік. Го, жігіттер. Подписка ұмытпайық. Лайк ұмытпайық. Комментария жазып отырам, жігіттер қолап. Как жазбағалар ұмытып кеткелер. Мамаңыз жұмсап қалу ықтималдығы көбірек, жігіттер. Го. Мамасын сыйлайтылар, мамасын қорқатылар. Үйтіп тастаймыз лайкта. Так, кейінгі ойынға 5 кіл гарантиясы бар еще. Ойыныз ашылып кетеді. Мен қоллап отыраман. Екінші карта не болады? Екінші карта Мирамар лайк. Да? Мирамар болады. Мирамар қоямыз. МР. Чоғы. МР ойнап кетті ме? МР таяғылам келген ғой бүгін. Мирамар. Кектер. Прямо аша смотрите. Прямо ашамыз ұсыдан кейін жігіттер. Күнде солай. Хамза Абдулаев. Содан кейін сразу ашылады. Рахмет ал, брат. Бүгін бұрын Қарылбақлар өзбектерден стримінде отыратын едік. Қазір болса өзімізде құрметтесең. Да, жігіттер, рахмет сіздер үшін. Сіздерге де қолдауларыңыз үшін. Біз әрі кетеміз. Қалайсыз болса, ақырына шейін барамыз. Қолдан келгенше. Бұл жерде. Да, өзімізде де бар. Не бір контент мекерлер бар. Соларды алып шығу керек. Қазіргі прокларымызда ойнап атырыпты. Айтылып өтіледі. Квами деген бар. Голдстар бар. Голдстар гейминг беді. Чорт видеосы селіп атырыпты олар. 2023-тен бастап осындайға ойнап кесіп алып чорт видео жаққа қойсаңыздар жігіттер. Қадарға түсіп қалған жерім. Чорт видеода короткий видео істейді. Бұлда как мынандай жігіттер. 2023-тен бастап монетизация ашылуы мүмкін. Сіздерге пұл төлеп бастайды YouTube. Еще чорт видеода рекке шығу жоғары. TikTok ұсаған ысырып өтіп кететін жақ бар ғой. Ақша түсіп атырма брат YouTube'дан. Қазір мен шағатын орлап отпан YouTube'дан 4 сағат болу керек. Қазір статистика нормальный. 1000 подписчик болуымыз керек. Ар ойынға 600 подписсіз ба топыр МВП-ға? Да, 600. Исколден, міне. Қолда жақсы игрок. Енді монетизация ашылу керек, әмме жақтың. Одан бөлікте монетизация ашылу жолары бар. Қандай кайф, не күтті. Ринат, қайтпайсың бізге? 3 адамың нок, Ринат. 7 игрок, 2 команда. Так, 4 игрок, 2 команда.
қайта-қайтадан қайда. Қойымын мен сіздерге сенемін. Мен до конца барамын, ақырында жегем жетер. Жетіп аламыз, озыптай кетеміз елі сенаторлардан. Так. Құдайға шүкір, қазірдің өзінде бір күнде видеомыз 1000-нан өте тұрыпты просмотр. Болады қазірше жақсы статистика. 5, 5, 2, 1, 13 килл. Қайсы команда деп айтамыз? Так, инс бұлар. Инста, как жұлдыздар дейміз бе? Инста звезда. Как Golden, 5 килл. Оның да Goldstar деген YouTube несі бар, каналы бар. RK Wolves өздеріне келіп атырыпты. RK Wolves деген команда, RK деген команда. Бұл да опыты бар, жақсы команда. RK қандай да? RK Айназар деген игрок бар еді, бұлардың капитаны. Мен бәрін таним. 7 килл бұл командада. НКС, Нукус Киберспорт. Бұл командада күшілі болып атырыпты. Оның как неше килл? 14 килл. Жаман емес. Көптен бері бірақ Нукус Киберспорттың ойын ашылып атқан жоға чектер. Почти кіріп атқан жоға тұрсап. Ауызбашы кенде жиналып атырыпты бұларда. Идар деген команда бар екен. Не дегені бұл? Мұхан сыр, МР танимыз. МР, жетер, аватаркіңіз болса, превьюға қосатын едік, қабырасаңыздар. Тиям Қарекен. Бір күнде кеше 3 марты MVP алды бұл Тиям Қарекен командасы. Айттым, ұту аңсат жігітлер прақларда. Ал оны ұстап қалу қиян. Бүгін барсыз, ертең жоқсыз жігітлер. Күнде-күнге күшейіп баратырыпты, тоқтатпасаңыз кеттіңдер. Бірақ топ-1-де еш алылмай тұрманға, 5 орында шықтық дейді. Соның үшін лайк басуды, подписаться басуды, комментарий жазып отырайық, актив болайық. Қолаймын жігітлер. Никіңіз айтың байымын ұстет көрсетіп. Так, қапылғандай тұр. Киллермен шығаса жігітлер, 5 килл. Мен өзім үміттілеп отырамын сіздерге. 1 килл, MVP паха. Ханайдос, GTM, MVP, так, МС, ВСФ. ВСФ кітті әумет жетіспеді, бұлар жақсы келді. Чо за випті жау жүрді ме ВСФ? Түсінбей қалдым мен. 9 килл. Болады. Зор, СВ, вип. Бұл жерде 5 килл. Кітте қатесілікке жыл қойды вип. Миллион командасы бар. 3 килл. Қарапайым Қарекен. Ойынланыс ашылмайды. 2 килл. Evil Not Alone, Еркін және бір ойыншылар бар, Нукус Киберспорт және бір командасы бар екен, бұлады Аббас, Рахат, Бауыржан, Жасик. Да, бірден өздеріне келіп алыпты. Ділер 0-0-0 киллер. GTM 1 килл. Румейт, Муза, как көрдік, как қазір ойында Инс командасы алып топ жігіттер, 13 киллмен. Менімше МВП, Инс Golden Char или Hardcore. Ақырғы ойынды, ақырғы нелерге қарағанда менімше Golden Char, MVP. Айтыр, MVP скриншот тастайсыздар, маған тастаң, алып кетіңдер MVP. НКС Арман, ең көп килл істеген игрок. Жозда сонда 6 киллден көп істей алмадық па не, жігітлер? Ең жақсы игрок, Кибер Арми игрокі, Дарк. Да, Дарк, ақырғы қан төгіс, последний кровь. Ақырғы игрок өлтірген игрок екен. Брат Курпаға кик. Бойынша жазып отырмыз. Неге кик қылмай жатыр? Не кик ол? Да, ондай болмайды. Бірақ кик болғанда тегілеріңіз бірдей болып, бір басқа игрок келіп қалса, ол кезде болады. Так. Жігітлер, гол. Қарапақсыла, да, Goldstar Gaming, MVP сен ба, Goldstar. Ендігі ойынымызға таймыз ба, жігітлер? Го, Мирамар, ендігі карта. Тайлы ашып қоямыз. ID пароль. Қайыққа тастайын, YouTube-қа тастайын ба, жігітлер? Бірінші. Сіздер актив болыстар ғой, сіздер үлгерің бірінші. YouTube-қа тастайын, бірінші, жігітлер. Телеграмдаларың үшін жандырып, как?
Так, жігіттер, мынандай лайк подписка баспай отырсаңыздар, комментарий жазбай отырсаңыздар, ойын бастаған уақытта кайф етіп ұтылап, файт басталған уақытта жігіттер. Да, уже біліп тұрды, кім не айта жағымда жігіттер. Мамаларыңыз жұмсақ қойға жігіттер. Тағы жерде файт қылайын деген кезде лутларды ашып, дроп ашып, барлығыңыздан. Я? Давай go, like to eat sames. Go. Қане лайк жігіттер. Подписка баспағалар басамыз. Жігіттер, лайк баспасаңыздар бар ғой? Ринат, Линк карта бола ма? маған похуй, мен өксік квартирадамын. Саған да гәп бар, Ринат, арқайын бола бер. Ринат, свет өшіп қалғай. Линк карта бола ма? Лайк баспасаң, светің өшіп қалады. Светің тоғы тозып қалады, Ринат. Жігіттер, лайк, подписка баспасаңыздар, қыздан тастап кетеді, жігіттер. Серьезно айтамын бар ғой? Тоже не говоришь, Азия ойын бастаған уақытта парашют ашып кете ме айту бір затлар болады, жігіттер. Мирамар, Я улма дробовиктен басқа зат Мирамар бола ма не линк карта? Сілах әлі күбігі сөзіне оқшын өргенейлер. Не, головка бұрыс, көтің ашып өтпе, қарылбақлардың жиналғанын көріп. Левин ғой, сөйлеме. Так, стрим отырыпты. Екінші ойын қазір ашып отырып жігіттер. Қазір айдиға тастаймын. Бірінші ойып сіздер активсіздер жігіттер. Поиманы YouTube каналға тастаймын. ID пароль. Телеграмға тастап жүрем. Бірақ YouTube-тағылар актив. Поиманы сол үшін YouTube-тағылар бірінші кіріп аласыздар жігіттер. Эрангел қоя бер. Яқ, болмайды. Мирамар қоямыз. Херонс PUBG стрим көмет әбді. Рахмет, Херонс. Дәк, Мирамар жігіттер. Мирамар ойнаймыз, кайф етіп ойнайық. Кіте погода өзгертейік. Турнирлерде себебі. Мирамар, Эрангел, Мирамар болады жігіттер. Stay stealthy. Don't rush in. Дегенмен бірге Жігітлер, ID пароль қазір келеді. Угейстан, головка код. Жігітлер,
Да, пойманы стримді Өзбекстанның ана крисаларына бағыштап превьюда сөйтіп таяладым. Келсін қане сөйлесек деп сенатормен остаға минус қойыппан. Эдвард, қазір стримдемін Эдвард, так, ютубке тастайды. Ютубке тасталады ID пароль қазір. ID пароль келді, бірақ қалай алмас па? Илхам, что там? Сорға Илхам. Болды, жазама, видео қыласан, қастайым, окей ме де. Ау, Галойка ке, қалай сен стримде? Сен дәрежеңе қарап адам қойып беремін. Любой өзбекке жауап. Так, Қарылбақта не бір үйірқылар бар, білмейді. Чё? Как враг. Дай, поименно YouTube потасыма ID пароль қараңыздар. Алло. Так, китайский болыпсың ғой, не? YouTube потасалып отыр пароль. Обязательно YouTube потасалып бірінші болып. Бірақ, екінші ойын. ID. Go, таймыз ба? ID паролға. Start как? Да, қазір жастар, міне. Отырып қоймын, мекті. Қазір. Стартны жеді жамағаны. Міне, ойымын насырге, бірінші. Келді ғой жектер, не ID. Да, хашк успет. Чё за? Алло, дейді. Хашк успет. Кімсің сен? Чё за? Так. Тастай қойын. Қазір тастам отырып жеттер. Телеграм ойын тастамады. Көп қана ютубта ала кірбасын. Да, хашк уз. Давай сен пракқа кір. Практа шаман көреміз. Өзбек қарылпа группаларының қандай күшке екенін көрсен. Так. Үлкен стрим көмекті рахмет. Го, Мирамар. Біздерді игрокlarımız ешқандай кіріса нем емес. Өздерінің күшіменен. Топ 1 алған едік, топ 1 МФО. Так. Ха. Вай, бұл жеттер, қазір үлгер алмай қаламыз. Кіреміз. Толып қалды. Тумас, ол жерде шап қойың. Что за? Не істейсің? Таныслай алмаймын. Давай. Ойнасы жақсын ба? Тарайте. Сен лайк бас, подписка бас, одан кейін көреміз. Так. Все узбеки, крыса. Жерде. Мияқа уақытымыз қалмайтын, бірақ уақыт оқып отыр ғой. Чё ба? Ха.
Да, телезаряд жоқ дейді жігіттер. Жансұлу Кеңесова қаралпақ сыйла да. Қаралпақ сыйла жігіттер. Дейді. Сөйлесіп алың жігіттер. Как мынандай? Телефон заряд таусылып қалады. Телефон заряд жоқ. Жігіттер, лайк баспай, подписка баспай отырсаңыздар, комментарий жазбай отырсаңыздар, телефон заряд таусылып қалу ықтималдығы көп, бірақ үлгере алмай қалу ықтималдығы көп. Подписка как баспай отырсаңыздар. Мына өзбекті қатып жүріп ұтаман ғой анық дейді. Любой ұтады біздердің үркілардың. Кесін қане. Асланмы кесін қалесе, сенатордың өзі кесін. Бізге П. Так. Ха. Так, синяя. Так, старт. Өмірде, 22-11. Ешкім кейік емес егілер, ешқандай кейік болмайды. Еместен бір өзім жоғадым ғой, кланның балаларын бұрақ қылма дейді. Не қыватсаң? Илғам, че там? Қорқпаң, брат, лайк басып, коммент жазып отырмын, сонда да тез заряд жүгілді дейді. Иә, тез заряд любой телефонда өледі, бірақ көп уақыт ұстап береді. Лайк, подписка басып, коммент жазып отырсаңыздар жігіттер. Адам бай, Розметов, че адам, көтің ашып отпа? Жігіттер, анам сөйлесіп қойған жігіттер. Да, қыр, мен клан. Да, сен беді? Кімеді жан жоқ. Аспанын көрсті. Да, менің кланым қыр. Сөге бер, адуши. Адуши, жігіттер. Өзіңізбен қырылғанша осындайлармен ауызбіршілік болып осындайларды сөгіңіз жігіттер. Қарақалпақша сөгіңіз жігіттер, қарақалпақша, өзбекше емес. Ай, молодец. Осындай ауызбіршілік болсайшы. Да, қиға жаусаң, молодец, Генжи Братов. Көреміз. Көті қышып атыр бұлардың өзбектердің. 100 игрок болды. Не қам сөйтлер? Не істейміз ал? Толып кетті ол жігітлер. Кім үлгеріп бердіңіз бәріңіз сөйтлер. Go, лайк, коммент. Бүгін өзбектердің үстен күлетін күніміз. Ол біз жігіт болайық. Қане 50-ші лайкты кім басады жігітлер? Минимум 6 киломен шығаса жігітлер. Қадамбай көтің ашып отпа. Не білмесе, қиынала білмесе Қадамбай. Так, жігітлер. Так. Уақыт болды. Ал. Так, 100 болдық қой. Бір болуын күтіп қандаймыз қой. Кет, 100 болсын. 2 игрок кірің. 2 игроктың үміті бар. Кім кірсем, енді 1 игрок.
Так. Бір үйрек. Кесін қане, бақты бар, кім болса, 100-ші болып. Үміт жіктер. Да, үміт. Дек сондай, анасы жоқ жетімдер, бұлар Қадамбай дегендер. Неге инкесте көбейіп кеткен? Да, инкес. Білмейме, сілер білесіздер ғой, инкесте ойнайсың ба? Так, Узбек бот, да, Узбекке бот жіктер. Инсейм как-тодан өзім кім болса да. Қатты кетпең жіктер, эксклюзив. Жодам. Ақша жептеп па? Не оқал? Так. Ға. Самолеттің билеттер сатылып болды. Да, фанатларға дейді Қадамбай. Я, мен сыйлар емес, Қарпақ сыйлады, жетер. Серік Қуанышбаев, сәлем, стрим көмеді, рахмет жігіттер. Давай. Лайк басып, подписка басып, комментарий бәрін басып, қолап оттан жүріп бар ғой жігіттер. Пойманы осы ойында гарантиясымен 5 кіл, қапылғанда 5 кіл сөйт жігіттер. Өліп баратқанда 5 кілмен шығарыстар жігіттер. Мен айтты дейсіздер ғой. Давай көреміз қане. Не қылсын енді мынаның көті ашып атып тұр алмай біз атайды. Да, елі неше өкеледі жігіттер. Ой, сондай. Қарылбақ еріклер. Ауыз бірсін көре алмай атыр жігіттер. Го, мың. Да, мыңға дейін. Әкепсек. Да, Колока, енді естіп атсың ғой? Болды ғой, енді көтін қысып отыра бер. Естіп атсың ғой, нешеу айтып отыр ғой? Сержанға көрсетіп жіберсе. Или ойын бастамады ғой, Анур азаны басылап мезет. Ой. Не жүрмек та? Түсінбедім. Так. Брат, террордан неге шығардың? Брат, ешкім шығарған жоқ жігіттер. Ешкім шығарған жоқ. Мен ондай уақытымам жоқ. Шығарыш қос дейтіндей. Ешкім шығарған жоқ жігіттер. Өлге, есталмаймын ғой сізге. Головка, что там? Біздердің балалар саңғысап айтысып отырмайды ғой қатындай. Әмесі, как іспен дәлдейді әмесі. Өйт саңғысап айтысып отыру, қатындай айтысып отыру. Біздердің балаларға жараспайды ғой. Біздерім туыр түсінсе, головка. Соған өтіп қой деймін да дейді. Так, X-Power игрока. О, КП-фул бұл жерді. Бек, Аякс. Аякс, сейчас сонымен дейін. Қандай көреміз Аякс? РК, бірақ РК нұқыз. Qadarық емес олар. X-Power. Көрдің бе? Мұнанда еурокларыңыз бар ма сілерде? Головка. Долларың мана жинға ташай бер. Мына. Жейтілі ана балаң друзья тасып, шашынап қайта қойым. Сек рұқсат. Неде, уже аз ең бірінші өліп кеткен балалар бар ғой, мәселен 96-97 игрок бар ғой қазір. Ең бірінші 2 игрок, 3 игрок өліп кетті қазір біздерде. Соның өзі сенің шашыңды алып тісе алады, Головка. Отвечаю. Сенен басқасына.
Көр. Бәлки командамен көрейік. Тәрән сынақ. Жақсы көргеді ғой. 8-ші команда. Full. Kings Power, Абдулла. Бәр Абдулла. Да, оғада күшілі көріп. Көргенде 2 мәртен көп. Минус. Вес. Команда болмаса кейін қойап. Жоғарда тұртты айдей. Таса қойыпты. Да, бот. Бер Абдулла. Давай. Файтын көрек. 2 килл команда есабында. 1 килл Абдуллаға тиса. 7-ге бар. Үйен жерден нок бар ғой. Абдулла. Так, отвечаю. Галока. Қалайсың, сенаторында пеш бар? Асламның ба? Абдулла. Нок. Абдулла айттым ғой саған. Бір күн барсаң еді. Тұрғызолға. Әргет. Тұрғызолға болады ғой едіге. Давай. Kings Power. Күшілігі қалбыршын. Ооо. Меқта. Roommate, Winsmoke тоқтас кеп қалған. Бән алып бері көл бере алмайым жетілер. Қарпақ сила деп айтаман. Окей мен. Айтып бай бер. Сен Галока. Қарпақ сила өжет болғаны. Анық ол. Сен қарпақ сила деді, кете бер. Болды. Так. КПХ, Kings Power игрока. Тейчил хамал жақта файт көрсетіп отыр. Блем, төртеу жабысып алған ғой мына 8-ші команда. ФСФ мияқта файт көрсетіп отыр. Именно жерлер сіздерден жақсы ойын күтіп отпан. Kings Power весь. Құрама команда. Нок. Нора. Илхам Мамед. Да. Көреміз қазір. Нок. Не нок бар, ей. Тағы нок. Kings Power минус. Чё за? Және қаяқлада файт еді. ВСФ қайда? Күнімен қырлы отырды ғой. Как фул. МР, ВСФ, как және файт бұл жерде болады деп ойлаймыз. Так, брат, Идар Самурай деген ойыншыны көрсетсе, қазір көрсетеміз, жезлер. Бәрі бар. Идар. Идар деген команда, қандай команда жезлер? Түсінбедім. ВСФ. ВСФ. Чек. 5 килл. Ё-моё. Випті жауыз жібергендей бұзаты бар бұлардың. Зор. Арабский. Мессер, как 4 килл, как. Шейхта да 1 килл бар екен, 5 килл барды. Қазір Идар. Винтейджта фул. Миллион фул. Энкес фул. Кетем қарекең. Бір минус алып қойыпты. Идар. Тем қарекең және бір командасы фул жігітлер. Бүгін 2 командамен келген.
жетем full. Kings Power bir komandасы минус. Идар Team of Hunters ТХ минус. Чо? Не болып қалды Сезар? Өзі жаңа екінші ойынға кіріп едің ғой. Винсмак. Жақсы кіріп едің ғой Винсмак. Идеге как Бэр Абдулла даже ең жақсы жүгіргілеріміздің бәрі минус. Ерканукус как Идардың қайда еді? Я, Идр самурай талдым. Мұнда, заказым. Ярангелге көп адам қосылады. Итака Мирамардың өзіне толып қалды жерлер, 100 адам. Энкес көрсет, мен случайно шығып кеттім дейді, стрейнджер. Энкес фул еді, ұмыс болсын. Идар самурай, мұнда. Так. Ешкім жоқ, бір өзі. Энкес, мұнда. Энкесте менімше екі команда шығар. 3 игрок қазірде. Команда есебінде 4 килл бірақ. Жігітлер. Көп қызларыңыз телефон алмай қалады, жігітлер болмаса бар ғой. Лайк баспасаңлар. Кәрді көрсет, панда 13. Қайсы кәрді көрсетейін? 2 команда бар ғой. Олар басқа? Чау. Что за? Инкес көп қой не? Так, мен де хайран қалыппын ба? Мына парашютта қалай кетір? Түсінбедім. Істеуді ме? Не секунд. Иш бар ма? Так, мында тем бар екен. Тем бар екен. Так. Азат су еді ғой. Денис аккаунттан кірді ма не бізде? Кетемайды. Тап көрсетпеймін жаңағатын андай қойғаннан кейін. Тап көрсетпеймін бар ғой. Ой. Как? Онем ғой, анау как? Жігіттер. Көп. Файтларды көрсетуге әрекет етеміз. Қайсы команда керек және? Азаматтың аты. Тап именно азаматтың аты деп қойдыстыр ма? Неге ондай қойды? Зүлфат, саған андай көрсейме Зүлфат? Аңғара? Андай үндеу қойасың да? И любой. Сипыр жасын андай. 12 шекем. GTM Звезда, Альфа. Vintage. Ilham, NGX, Lavading. Бұл да игрок күшілі. Ilham'da о да күшілі. 2 килл. Көреміз. 406 менен. Ату керек қой. Ilham. Еле қыз көрмеген ғой бұл аза дейді. Со, неге қойыпты? Ондай болса. Пакет па? Панда. Как? Ilham.
Аз күте тұр. Zulfat. Басқа сипарда жаз Zulfat. Vintage. Және fight қайда? Hardcore. Вейп чөз Killer 0 қазірше. Patriot Gaming Phantom на fight миллион командасы. Қайда? Таба алмадым. GTM қарап тұр бұл жақта full. Жоқ, мына жерде көреміз. Құрама команда, бірақ бұлар күшлі. Дегенмен Zulfat скоро. Да, Лобек, молодец. О, атом бос. Что за минус. Өлет автокарьер қылайын. Сөйлесіп алуын өзіңіз. ВСФ мына жақта Нұрхат Про. Да, Нұрхаттан. Так. Бұл кеспен бірге. О, жетем. Лайк, подписка, коммент жазып актив отырамыз жігіттер. Болмаса дробовиктен басқа есетін алмайсыздар жігіттер. Сайлай бер, Zulfat. Zulfat деппін ғой, ол ғой. Папаң аты екен ол. Аңғыражеттер, мына балар лайк подписка басқанда 406 файт болып жүр. 8 килл команда есебінде. Фантомда 2, жетем құрылпақты 4. Мынандай атон. Мен как жетемне файт көруіміз мүмкін. Жақсы келді. О, кем қарекен үстіне жетем келатыр. Көреміз қазір, ең қызық желер. Міне. Кәрді жақсылап қойып. Энергия. Міне кер. Брат, кот, наверное, может требовать. Жару, а? Я просто сондай зат бар. Тағы лобби бола ма? Да, болады енді жігіттер. Минимум 3 карта болады. Сіздер актив болсаңлар, лайк, подписка басуды ұмытпасаңлар жігіттер. Да, қыздан састап кетуі мүмкін. Парашютіңіз бұрын ашылып кетуі мүмкін, түспестен бұрын.
жүресіздер сөйтіп ярым сағат жоғарыда. Қызаңыз тастап кетеді болмаса, телефон алмай қалады жеттер. Болмаса мамаңыз жұмсап қалады. Қай, ананы алып жібер, мынаны алып жібер. Как енді кайфет лутлап, хамезатты ашып, дрова ашып, как енді қызық болған кезде. И одан кейін ярым түнде магазинге жұмсап жіберуі мүмкін папаларыңыз. Я қонақ келіп қалуы мүмкін, я свет өшіп қалуы мүмкін, я телефоныңыз зарядка өшіп қалуы мүмкін. Тез-тез тосылып қалды. Соның үшін ұмытпайық. Естіппей қалдым, айтып жіберіңіз мен. Илхам, да, молодец. Өзбек Крисан ұтқан. Илхам молодец. О, что за аза? Өзің құрметің бұл. Аккаунтың құрмет жоқ, өзің құрметің бар аза. Жетем. Фул бірақ. Кіммен атсып? Командалар фул. Жетем. Вес. Тәм қарекен. 60-шы лайк кім басады жігіттер? Алпысыншы лайк. Как? Бір скватты бір жол жібереді дейді ғой, 60-шы лайк басқан адам жігіттер. Ой, саған молодец, молодец деп жатыр Илхам. Қалың дамуың жәрдем емес, қолап атып сені. Так. Сквад жоғат десіп, басасыздар, е? Шерзат, молодец. Гало-гало. Өзі, кім арқайым бола берсе, галока, не ғой? Өзі. Өзбектер өзі фан қолып сондай. Бәне тауып кет тұрсам ба? Ой. Біздерің өзбектер. Біздерің қаралапақлар. Дейтілер. Әлі лайк басайық, қолайық. Бұл өзбек айтысып кеп тұрға. Ұтылып қалсайын, көттік шығаны қамынбай атыр. Жігіттер, кайф етіп ойнаңса, жігіттер, кайф етіп практы ойнаңса, жігіттер, лайк басып, подписка басып, коммент жазып, арқайын, қолдап отырайын, жігіттер. Қорық қыздан сылсып кетеді, телефонларсыз. Заряд қалысып қалба. Ондай бір жасар болып қалады, жігіттер. Жетем. Үйіп кетті. Енкес. 9 килл. Что за? Да. Топана жауырма бар. Тем паркинг бар. Немше жетем. Так, жақсы кетті. Ода монтай. Файт, иди, пацафа. Ё-моё, это почти кеткен ғой жігіттер. Тайлам келген ғой олар. Пацафа кең. 11 килл. Что за? Ал, ауметлер тілеп қаламыз. Хер бар ма? Хер, мен жауып кете берді хер. Күйдіргілер. Күйдіргілер ғой. Өйтіп меға бермесе, Илхам қинай бермесе жаңағы балам. Құр, өз орға жүріп отыр. Басқа өзбектердің біздерді көріп, қолар қалтырап жүз алмай отыр ғой.
Так, ВСФ Кинг. ЖПСК. Кинг. ВСФ. Так, даунлы файт қыла ма? 11 килл. ВСФ бүгін айырып жатыр. Бұл командада айырып жатыр. 3 килл. Новайс команда 7. Бұлар Patriot Gaming. 9 килл. Бірақ 2 логы бар. Қайда барсың? Бірінші команда. 17-ші, бұл 23-ші. Так, ВСФ. Ротация қылып жатыр. Как? Тұржа жақ игрогын. Чё за міне сен сыграсың? Қайда? Не жасың? Жить? Бонза. Ну, кім Галока? Сен басқа жақтың өзбек шығарсың, өзіміздің өзбексен бе? Сондай асламдарын көтіне кіріп жатсың ғой, өзімізді көзім жоқ еді. Чоза Нинджа не болып кетті? Жасап жатсың бірақ урон жоқ қой. Ayarlardan klasmentlerim alga дейді. Ayardan алып қыз. Лавадинг. Давай. Брат, кейін карта қандай болады? Кейін карта жігіттер. Кейін карта Эрангел болады. Так. Го жігіттер, актив боламыз. Топпыр, МВП, 60+. Как? Так. И одан кейін Өзбекстан бойынша жігіттер ең арзан UC сервисіміз бар. Келіп хабарласып, қалесеңіз соған кетің. Любой время алады. Жігіттер. Сенімді өзіміздікі қарылпақ өнімі деп қойсаң, е? Сенімді тез, берекелі жігіттер. Өтімалы батышы қарағанда қара. Ярпы. Құрылезекке алыстар ой жігіттер. Құрылезекке алыс болады. Купон көпшілікте болады. О, балық одақ нейді. Не өп кетті? жеті тем қарекен жолып кетті. Айттым. Тем қарекен. Бүгін барыстар, ертең жоқсар. Кеше 3 марта болып алған командамыз. Минус. Мажор.
ВСФ Кинг. ВСФ-да 13 kill. Чоғыза жақсы ойнап жатыр ВСФ-да. 7 аяғында құтырып жатыр. Біздердің басқа да игрокlarımızdan ВСФ маған қарап жатқан жоқ. Против сөйлемейді. Бірақ бір күнде 5 прак болса, сол 5 МВП алған адамның хаммесіне 60 юстан саласыз ба? Да, 60 юстан салам жігіттер. Так, алдым скриншот. Группаға тастамайтын едім. Сол бүгіннен бастап тастап отырмын жігіттер. Тасталып отқан жоқ па деп ойлап жүресіз ба деп қоймын. Бүгіннен бастап тастап баратпан скриншотларын. Бірақ хаммесін сорасаңыздар болады. Әр күндігісі группада, каналда, группада еркін жазуға болады, сорасаңыздар болады. Хамме өз уақытында, мәселен стримде көрсеңіздер, пойманда сол игрок топ бір алған болса, сол игрокқа МВП-сы салып беріп атып жігіттер. Сөз топ бір алған команданың МВП-сы 2 Қожа Амантай. Финалдың звезда менше звезда МВП алған жер 2-1 жетем топ бір ма не? Топ бір. Қожа Амантай қате қалдың. Дегенмен асфальттан фул өте алмайсың. Өткізіп қоймайды бұл игроклар. Көрдік, жетем жақсы ойнады. Тактик, командалық ойын ham бірге бір-біріне ұзақласпады. Көрдік, қайты ойнады. Кешегі ойынымыздың кеше бір күнде 3 мәрте топ бір алған және 3 мәрте МВП салдырып алған командалардың жігіттер шоу жіберіп отырыпты жетем командасы. Көрдік, жақсы ойнады. Топ бір келіп алың сағат жігіттер, оны ұстап қала алмайсыздар. Қиын, конкуренция көп жігіттер. Так, жетем топ 1 бүгін. Екінші ойынымызда, е? Меніңше звезда 7 kill алдар МВП алмаған шығар. Көреміз. РК, одан кейін РК командасы өзіне кеп атырыпты. РК және басқа РК бар, адаспасам. Бана киллер қылып тастады ғой, такое. 3 Эвелон Тилан, 3-ші орын. ВСФ, білмеймін, жоқ жерден кеп қалды ВСФ деген командамыз. Алдым бар команда, мен білемен. 9, 13 kill болады. Бір майданда тез өзіне келіп алды бұл команда. Vintage, Kings Power. 11, 13 kill ме? Patriot Gaming. Зәзітір. Как стабильный ойнап кетсіздер. 1 kill. Тям Қарекең. Кешегі күннің звездалары бұлар. 4 kill. Және кім? Тям Қарекең. Және бір Тям Қарекең. Бүгін 2 составы. 2 kill мен жабылып кетті. Вейп, не болды сіздерге? Вейп. Миллион. Да, миллион сәдірін жасауын күтеміз. КП, жоқ жерден Энкес. Алдың ойдым сота болған команда. Как причер беді? Яқ, ол да жолып кетті. Kings Power, 5 kill. Team of Hunters, не болды сіздерге? ТХ. Көрдік жеттер, ең күшілі командаларымыздан жолып кетіп атырыпты. Қызық емес, біздердің игрокларымыз команда сайламайды. GTA өзіне келіп атырыпты. 13 kill топ 1. Звезда молодец, МВП-сы. Чоғыза 18 kill деген бар ма жеттер, не? Что-то бір қалды, берді. Қаймыз ба? Кейінгі ойынға жетілер.
Так, жігіттер. Қазір ID пароль тасталады. Алло. Так. Абзе. Альфа. Қалай альфа? Так боламай еді. Бір МФ салады жігіттер. Bismillah. Так. Бірақ болама. Алло, Жігіттер, қалай болмайды ол? Абзейден Болады ғой қазір ашады. дұржанды оны. Ярангел. Үшінші карта. Звук жоқ, звук бар. Именно өзім разговор, біреумен сөйлесіп отырсам, звук естілмейді жігіттер. Чаттың звукі қоссаң стримге естілмей қалады. Так. Бұл жерде звук бермейді. Да, звуфат біледі. Так, жігіттер. Go. Кингоин. МПП стримнен кейін бәрі көріп шығылып салынады. Жігіттер, бірақ жазып хабарласып қойың. МПП алған игрокlar GTM командасы. Телефоныңыз новый. Новый. Түсіндің, Рахимов. Не зат десеш? Новый деген. Қандай? Новый. Да, бастайды өзі. Телефонс қандайды? Зорға түсіндім ғой, түсіндім. Қашан бастайды? Қазір бастайды жігіттер. Go, қана 100 қопсақ, жігіттер, тез қопсақ 100. Так, коммент. Да, МВП алған группалар бар. Қанақа? Сенде iPhone Pro Max па қандай еді, жігіттер? Бірақ не болды, қазір ашылады жігіттер. Сенде iPhone Pro Max. Ана видеоны көрсетің әкелді ма? Так. Альфа, қазір. ID пароль. Көрінбей қалды ID. Көрінбейді. Болды. 275, 54, 73. Көріп қойды, ID парольді кім көріп қойды? Ілтимас топпырды мен алайын. Да, ілтимас етпесең бұлар бермейді. Топпыр МВП-ны бермейді. Так, күшлі бұлар. Сорап алмасаң, қиын ол. Үшінші ойын. Айди.
Осы жаққа бар, уже көріп қойыңдар ма не істеуін, ей. Кейсіз кірмесіңдер жігіттер, қап қойсар. Қазір тастаймын, бірінші ютубқа тастаймын сіздер үшін. Сіздер активістер. Қалай сіздерге тастамаймын бірінші жігіттер. Аэропорт деген. Как? 01, 02. Мә. Ай. Аярдың сен, демей ға. Да, жетім, топ правда. Так. Жігітлер, тап қазір лайк басқалар. Баспағалар. Тап қазір басқалар. Не өп кетті, басқан ба, баспаған ба? Келсе өп кетті. Қазір айтам. Так. Ё-моё, мен уақыт жазалмайтын ғой, не тез кіріп қалдыңыз ғой, сіздер. Не кетті мынау? Так, уақытқа тей. Так, мындай. Ну-ка. Мындай. Құсындан қайырдан сен, құсындан бедір ойнайды ма? Толса азғандай күтіп қалса береді жігіттер, тезірек жайғасамыз. Уже 22 орын қалды, чуть-чуть қалды. Шаққан болмасаңдар, қаласыздар. Қоямыз. Ілғам не болды? Ілғам жадың 81 игрок, 100 болады қазір. Жігіттер, айтайын дегенім, мынаның бәрі как лайк басып, актив болатындар. Сіздер актив болмасаңдар қап қоясыздар жігіттер. Мамаға жұмсап қалады, бұлтлар, кіргеніне пайда болды. Азеті файт қылмағаннан кейін, атыспағаннан кейін жігіттер. Сквач алып тұстамағаннан кейін, тактик ойнап түсінісіп.
лайк басып, подписка басып, комментарий жазып, бір келіп арқайын ойнап отқан ерлеріміз қолын үлгеріп, свежий, ешқайғы жоқ, қазір зетіп ойнайды, ал басқаларды болса әйтеуір как я автомат olmay қалады, full дробовик, екі пистолет, я парашы шашылып кетіп әйтеуір бүлдіреді ғой жігіттер. Гранаты өзіне қайтып келіп, я қызы телефон алмай қалады, ойнап көп сөйлесесіздер ғой бір кеште. Жақсы көрген қызыңыз бар ғой жігіттер, мен білемін ғой жігіттер. Тексеріп көрің. Қазір 70-ші лайкта басқан игрокымыз жігіттер. Бір өзі сквад жауады қазір жігіттер. Мен байқаймын. 70-ші лайкты кім басса, сол сквад жауып келеді дейді ғой. Ал баспағалар қызыл зона тағып қоймай, білмеймін жігіттер. Мамасы жұмса жібереді. Папасы магазинге алып, ярым түнде Наспайға жұмса жібере ма жігіттер. Гапты да өлтіріңіз ба дедім де, оны тайланып келіп жатқан жігіттер. Мұхаммед Бектұрсинов, ассалаумағалейкум брат, жаршамай стримге өметті, рахмет жігіттер, қолауларыңызға рахмет. Жүріміз ғой тұр, сіздердің қолауларыңыз арқасында. Чуть-чуть қалды, 5 игрок. Уақытынан бұрын баса жіберем жігіттер. Себебі актив. Супер. Да, мына кім о? 70-ші лайкта басқа адам, 70-ті ар жағын басқалар сквад жауып береді дейді. Го қане. Кейінгі лайклар әуметілі болады жігіттер. Алдыңғылар вообще. Да, болған оқылар. Кайф етіп ойнайжақ кезде жігіттер. Ұлтап не болған кезде. Жораларыңыз кеп қойды. Да. Кеттік. Интернет ана несі ие болып қойған жігіттер, ие. Уақытынан бұрын бастан жігіттер, себебі 100 болды ғой игрокымыз. 101 болуын күтпейміз ғой. Кейінгі ойларымызға үлгеруіміз керек. Топар МВП елерін тапсыруымыз керек. Пиес ойнады. Так. Сондай ма, онда үмітсін тұрды, брат, рахмет, қарапақлар алға. Да, қарапақлар жіктер бірге. Олай, ауыз біршіктер болып. Біз жаңағыдай көтік шаған өзбектер келеді. Ауыз біршіктерді, так, біздердің ауыз біршіктерімізді көрілмай жіктер. Келсін, іштарлар кеп, сөгінсін, өйтсін, бүйтсін. Біздер соларды позитивте жіктер. Да, сондай, келме брат. Брат, кімдер көріп отқанды көруге бола ма? Яқ, бірақ шеттен шужой адам келген байқап отырмын. Миллион сыйла. Да, миллион сыйла жігіттер. Миллион өзіне кеп атып та сесе. Ұлыбек болған кеңес пайыз. Да, қарапақлар алға жігіттер. Го. Так, мынандай телеграм группамыз бар, мынандай телеграм каналымыз бар, мынандай лайк YouTube сервисіміз бар. Да, рахмет, сіздерге де үміт жігіттер. Жақсы ойын көрсетіңіздер.
Кімлер? Қайда? Ой, оның бәрі қаралпақ үйріқлар ма, жігіттер? Порталай ба? Бәрі қаралпақ ба? Да. Миллион, тем Харакең, Unix, Enкес, Курат Esport. Ну, қайсы команда, NGX, Angel X, поқандай. Про, оқу атыр. Қаншелі про болса әм қарап атқан жоқ, үйріқларымыз. Лоадың дәші күшілі еді, минус азам бенен жіктер. Дәз, лайк баспаған ұқсайды. Подписаться баспай көріп жүрген ұқсайды, үйріқларымыз. Азаммен өліп кетіп атыр. ВСФ, РК, YouTube, Тяза. Тайгер. Бұлдан минус. Бұлдан минус болды. Өліп кетті. Неше тағыр. Так. Да, қарғылпақ сыйла жігіттер. Ena, Evil Not Alone. Как это? Тыма. Шалаңаяқ тыма. Шалаңаяқ. Так, Team of Hunters, Ins бар. Қарапайым Қаракең группалар бар бұл жерде. Team of Hunters, Team Қаракең, Пролар бар, Kings Power. Брат, модель берсе, бересіздер, брат, модель берсе. Так, ты бұл, үзілпат сен ақырғы ретлер көрді ма? Тима. О, бека. Афиша бастаса, да, афиша, өлдіп құтыр. Сосын бомба афишасын как сөйтіп байқаймай. Жолы достарымыз ағайларыма как классымыздың балалары бола ма как шақырайық бірге ойнайық жігіттер. Көрейік, ойынымызға асырайық. Тренировка қыламыз, өсейік. Еледе өсейік жігіттер. Еледе сүйейік. Шығамыз елем мировой рейтингіде. Жоқ, Қарақалпақстанда да бір стример болсам шықпай ма не? Біз де соны шығарамыз, әрекет етеміз. Жолын ашып беру үшін бастап атып жігіттер. Хотя бір адам шықпаса жігіттер бастап бермесе қиын болады. Көз лайк, коммент. Подписаться вас жігіттер. Да, Қарақалпақ сыйла жігіттер. Бека, PUBG, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам жігіттер. Енді кіріп атқан баршаға ассаламу алейкум. Так, лайк баспай, подписаться баспай. Қарапақ сыйла деп. Қайдан блин, Улыбек, молодец. Да, Қарапақ сыйла жігітлер. Вечно Қарапақ сыйла болып қағай. Соны қорғаймыз біздер. Сондай болу үшін әрекеттеміз. Не, жайпы өткен, Тима. Тима әрекетте, бұлай өтеді, бұлай өтеді. Division'лер істеп атырды. Газ кел қылмасаң, бас жаққа өтіп кетеміз. Қайда? Fight. Энкес. Энкесті көреміз. Яқ, минус, уже минус. Энкес, бұл жақта және энкес. Так, олар. Evil Not Alone, как био. Гадкада. Про. Монима. Бір жерде оқисыз ба? Так.
бәр жерде оқып, бәр жерде оқып болғанмын жігітлер. Промони. Ойын көреміз. Мен өзімнің басқа да компьютер жұмыстарым бар. Күндіз істеймін. Түнде сіздер үшін қарылпақтылар кибер игрокларын шығару үшін әрекеттемен түнде жігіттер. Түнде. Мен жұмыстарым түнде күндіз алып барлады бәрі. Луак. Болмайды ғой, құрмет болу керек қой. Evil, not alone. Саған стримді қойып, сенмен сөйлесіп отырмын қазір. Я пошамайды деді. Өзі жүр, қалай ма? Кетпедің бе? Ертеңді ме? Жаңа ертең тойда. Сяза. О, тем қарекең. Қашан тойсың? Турнирдің сол. Отыр сонша адам қарап отыр ау. Сен қағаздан қарап отырмайын ба? Қағазың ба? Қағазың слайд қой. Қалпақ сыйла жігітлер. Давай актив болайық. Да, актив болайық жігітлер. Что за бір жат келді ме? Да, гранаты. Тем қарекең мен Team of Hunters қырылып отыр жігітлер. Әй, Назар, бір күн шығар жібермін сен. Дима, Цеза. Джейпуттен. Ойын көреміз. Жігітлер. LCD, Team of Hunters как... Не өп бітті. Team қарекең жалып кетті ме? Бұл жақта VSF бар. Шайх. Давай, жігітлер, жолдастар лайк басып отырайық. Да, жігітлер. Молодец. Қандай реакциялар қызық емес ма? Вот Team of Hunters па бұл игрокларға? VSF командасына тықымы қызық емес. Игрокларымыз команд сайламайды. Өзінің ойларын көрсетуді Алмайтып атыр қараңыздар. О! Граната? Чё за? Шейх! Ойын көрсетіп отыр. Таза игрок. Мен үшін таза игрок. Даулы гранаталар. Зор зыңғытып отыр ғой, но? Узбеки бот жігіттер. Цеза. Как жылаулар бар ішінде.
Сарай Путин. Мынау өзі. Командаластар қайда бұның? Шығармай тастады да. Дәм қанташ командасы. Да, точно зыңғытты, бәрі пашық бар. Да, әрқандай командамыз күшілі жетілер. Яна спидей. Чё за? Вечная реакция шумного жизни игрока Маст Спидей. Зона өтіп кетті ғой, кіреміз зонаға. Қандай пикап. Отырсы доғызын. Давай, қарып басылы жектер. Не выкрутись, там ТХ, вес, ФСФ. Жігіттер, лайк баспасаңыз қыздарыңыз асып кетеді жігіттер. Аспай. Жігіттер, подписаться деген бар ғой жігіттер, ана жоғарда бар да подписаться деген кнопка. Ағза болу деген, соны баспасаңыздар. Мамаңыз жұмсап қалуы мүмкін жігіттер. Кайф етіп ойнап отқаныңызда. Так, жалғар аз деп, шек, чо, Тима кіріп келіп болған уже. Мистер не, мистер шүкір болады. Қалай амансыздар ма жігіттер? Енді кіріп атқан баршаға ассалаумағалейкум. Төрт жүз болуға 3 адам керек. Давай басамыз жігіттер, о. Ой, баспасаңыз жігіттер, подписаться басып көріп отқандар жігіттер. Қорқ қыздарыңыз бар ғой, телефон алмай күйдіріп бар ғой. Неге алмай атсам жаңа Қарылпақтан стример бар ғой, Extraction Game деген канал бар. Соған неге баспадың дейді ғой. Әуфте. Так, бұл жерде қарапайым қар екен. Идар, самурай, міне заказдар. Так, давай басамыз жігіттер, подписаться. 400 боламыз жігіттер. Тез көтеріп алып шығып жігіттер, бомба ғой. Как же, во! Мертвый кумнер. Леди Цеза. Эмсе. Как надо, да? Вот. Запуск всеми софтверами. Видео видео. Даже екі адам күшін жүргізді да видео. Яғында 8 мегабайт стабильный мет ұстап тұру керек та. Күшті ғой инстаграм. Күшті инстаграм. Өзің ойнайсың ба? Рамир, DJ Братов. Кейін күндіз уақытлар ойнайды. Қалпақстан үшін лайк, подписаться басам жігіттер. Да, Қалпақстан үшін жігіттер. Так, давайте сеньте лайк, жігіттер. Инстаграмға сетер көрін жігіттер. Лайк басқандар қыздар. Өздеріңіз жақсы дейва. Қызларың өздері хабарласады.
Ооба. Ана 80-ші лайкты басқан адамдар жігітлер 80-ші лайкты кім басса қыздар ап қашып кетеді дейді. Давай 80-ші лайк жігітлер. Илхам молодец. Evil not yalan yürükler. Vah lan. Giyinlerden de. What the fuck? Серьезно? Ертең көшеге шықсаңдар қыздар алып қашып кетеді. Жақсы емес пе қайта жігіттер? Да, қорқып отырсыздар ма не жігіттер 80-ші лайк басуға? Арена лобби бола ма? Как арена лобби дегенде мынандай бар да жігіттер. Біздерде ешкім айтыспайды, қарылмайды, қарылпаға геройлары бір-бірімен по-дружески ойнайды. Мынандай визит басасаңыздар болады. Мәселен мен на кланна как капитан айтса жақсы болар еді. На кланнан 2 игрок дайындаймыз, 4 игрок. Давай 4-ге 4. Қайсы клан тайын десе, басқа клан. Давай біздер тайын дейді. Сөйтіп атса бересіздер, стримде болады. Бірақ пракымыз 5 ойын тауысқаннан кейін. Да. Ап келе? Ап келе? Жүде жақсы бар еді. Вай, Вай, 80-ші лайк кім аяғы зорға басып, аяғы қалдырап зорға бастыңдар ғой жігіттер 80-ші лайкты. Қыздар қорқасыздар ма не? Факси, молодец. Үйден шықпай. Мен не қалса берейінші? Келгеннен берейінші? Бар ғой? Ова. Мына яқты өтті? Осы басып беруде. Я таниды ғой? Әз барғанай зоны біреуді өтті жібермейсің бе? Дима. Көп кітап оқисыз ба? Да. Ой, ондай заттардың бәрін білеміз жігіттер. Әлқам, күйдіріп тұрсаң әлқам. Evil not yalan. Давай, ена болып кетмем яғы. Я Патрик гейминг де бар екен. Кейін карта қандай? Кейін карта Мирама жігіттер. Енді бұны прак деген турнирге тәйярлық. Барды сізде бәрін сауыр көреміз ғой? Шүретім. Şunda ne alsan? Batak kutası. Oraya mı tutmasın bakın? Tekrar. Bunu bırakmadan kafasına tutma. Tut koya. Bak. Bulama. Tak ulan. Bak. Oha. Серік, түсінбей алма. Санық болсын, санық. Жігіттер санық болады. 5 ойын таусылғаннан кейін буткемп по кайфу. Реакция көрсетсіздер жігіттер. Ай, Олбек, молодец. Ауа болады. Өзің тікпе қандай телефон жігіттер. Мен компьютерді алып барамыз деймін жігіттер. Телефон емес. Телефон обычный, средний. Redmi. Так. Мен қайда? Құткым.
Үйзет аласыз. Ана бері ғой. Değil mi? Коучтер қызық болады, қызық ойын болады. 24 игрок. 10 команды ойын дегені бұл. Статистика соған тур кеп тұр. Инс командасына БК. Redmi неше? Redmi Note 11. Өзбектер тыныш болды ма я дейді. Да, жаза алмайды жігіттер, қорқады, тек қарап отырады болған өзбектілер. Соныштан өзбек кірсе жігіттер. Так. Ілхам үйрен алдың ба? Ұйқыладың ба? Ұйқыладың, аман жатып жүре бер. Болды. Қаяқта қысқа түстен оған екінші көрсінені бәле берді. Екіде тауысынан пісті енді бүгін. Да? Wi-Fi көшіп сен Мына ерде қазір жүрді. Жазам, ерден езім, батыр өсіп сатты өзім. Как пантера. Сол үшін ертеліп жүру керек. Уа! Феникс. Молодец, пантера. Тана ойын көрсетті. Молодец. Ілхам сен үйрен апсың ғой. 12-ге дейін бар зат, сол зат 12-ге дейін бар. Қалегін бәрін теңсеп шық қане. БК машинамен кіріп бара тұр ғой команданың ортасына. Давай, файт етеміз. Бұл да реакцияға шомылып жүретін игрок. Қарылбақтың мынандай нелер ғой. Бір жері қысылды ма деймін өзбегі. Дұғафаруда. Жатты Қарылбақ сила деп қолдырамыз жігіттер. Давай да. Давай жігіттер, Қарылбақ сила деп қолдырамыз. Го! Давай жігіттер, Қарылбақ сила. Брат, мода бересіз бе? Зульфат, актив бол, беремін. Жержлан. Молодец. Да, шақс ойындадың. Залар, Винсмок. Көреміз ойын. Кімдерде файт. Винсмокты екел. Қыржлан, Жержлан. Винсмоктан бірге. Винсмоктан көреміз ойын. Бұған сендемен. Шақсы ойынша бұл да. Бұл жақта Мистер. Тәм Қарекен. Патрут Гейминг. Уа! GTM, как мета, камер, МС. Так. Жігіттер, go. Сонда не 100 лайк шыға алмаймыз ба? Не зат ол жігіттер? Актив боламыз, go. Қалибан, хуёвый қойып жаңатын ғой. Бір жақтың мәнісін біліп алып тұрып қойында жігіттер. Яғын жақын бір тәкті блогы бар. Онысы көрдік. Да, қарылбақты өтті. Лайклар, подписчиклар, комментарий жазған балалар бар ғой жігіттер. Ауыр сабақты келмей қалады. Сабақтан табдеуіне отырады, табдеуіне. Давай, дос olsun, лайк жасалып. Актив, бомбағылан. Отвечаю. Ертең мұғалімдердің сабаққа келмей қалады.
видишь, зор. YouTube к вами. Давай, Go. Да, давай, дауыспар, қаралпақ сыйла жетер. Кетер емес, позитер. Давай, қаралпақ сыйла жетер. Лайк басылды, енді маймас ұлықтайым шетлер. Так. Сразу. Бұл жерде тем қараке. Дерлі сквад игрока Винсмок. Жақсы ойын көрсіп жатыр бізге жылалармен бірге. Жылаларда сыйла жейтер. Смело жаудың образка Степану, молодец, PUBG. Да, свой жігіттер. Лай, ұлпасалар, басып жүргендер жігіттер. Айрасар. Смело Винсмок, тоғымсыз файт, тоғымсыз здесь. 400 подписчик жігіттер, баршыңызды құттықтаймын. Рахмет жігіттер. Да, қаралпақ сыйла. Дальше өтсем жігіттер. Сразу өсіп пісаймыз. Har күні жаңалық бізде, har күні бір затын өзгертеміз, қынбаймыз. Так. Винсмок. Так, қуандым жігіттер. 400. Сразу 400 болып кеттік пе? Молодец. 400 болдық. Әйт пысат қой 400. Сразу ға. Дальше 1000, как 10 мың, 100 мың. Сразу жетем жетер. Бәр. Жолларым тұлчынген не өп кетті. Винсмок. Эй, өзің жарып алдың. Саған сен отырбек. Да, тем қарекен Макс. Қаралпақ сыйла жігітлер. Го. Граната қалай ұшқан? Және ұшпай батыр. Жылан. Да, жыланға ұқсап кетіп баратсан. Фок, жетем, қаралпақ. Күшті игрокаларымыз қалды. Жетеміз безді, жетем қаралпақ. Жыланлар. Ешқайсынан бір-біріне подарок емес. Килларын көріп тұрсыздар, қанша килл. 10 мың не 500 мың десе братик. Да, мен звезд айттым. 10 мың, 100 мың, миллион. Кетеміз жігіттер. 10 миллион, 100 миллион. Жинеміз жігіттер. Ар жағынан білеміз. Құдайға шүкір. Английскийден хабарымыз бар. Русскийден хабарымыз бар. Айтыр, оны түсінеміз. Сөйлеуге қиналсақ та айтыр. Пони бір қарап тұрып түсінемін жігіттер. Звезд, шақ-шақ барайық. Молодец, Винсмок, жақсы ойнады. 7 килл мен Винсмок, MVP. Да, мен біліп едім, MVP Винсмок алатын харекетлері маған сезілді. Өз MVP алатын игрокты мен білемен харекетлерінен жігіттер. Қарап байқадыңыздар жігіттер. Уже ойын ақырына қарай Винсмокты бақылап бардым. Винсмок, әне, MVP алды. Кешеде айттым, дәулет деген игрокымызға. Жайласқан жеріне қарап, бұл игрок қазір топ бар, MVP-сын алады деп. Бір өзі қалсайым MVP алды. Бұл жерде жетем бар. Как бұл жерде жылалармен бірге Плутацкий, Деатрис Скотич игроков Винсмок MVP алды.
13 kill менен. Екінші орында 12 kill мен GTM командасы. Да, молодец. Жақсы ойнады. Бұл жерде контенттің басылып жатқан Квами игрокымыз бар. YouTube'дан іздеп, подписаться басып қойсаңыздар болады жігіттер. Бұл да Қарылпақ баласы. Patriot Gaming. Бұл жерде 3-ші орында. 14 kill, 14 kill. Тиям Қарекең 4 kill. Айттым жігіттер, топ бір алуаңса. Ұстап қалу қиын. Бүгін бар, ертең жоқсыздар жігіттер. Сол үшін тынбай алсаңдар, ұстап қалуға болады. Бірақ оғада қиын, конкуренция көп. Тиям Қарекең міне 4-ші орында жүрді қазірде. Кеше топ алған командамыз 4 kill менен. Vintage, мені Patriot Gaming және. Неше kill? Молодец. 9 kill. Edwin. City 2 kill мен. VSF. Молодец. Өзіне кеп атыр бұл команда. 6 kill. Қарапайым Қарекең. Инс. Бүйді Бека. Молодец. Бағана көрсеттік. Айтып өтілді. Реакциясы бар игрок. 5 kill қылыпты. Да, бағана подписаться басып, лайк басып кетіп, комментарий жазып, қолап кетіп жігіттер. Міне 5 kill мен шықты. Айттым ғой минимум 5 kill мен шығасыздар жігіттер деп. Ұмытпасаңлар. Бля, бір топ бірді беріңсе, браттылар, ылтимас. Риза болдым ғой дейді Бахадыр Жұмабаев. Да, жігіттер, сорып алмасаңлар. Ұрып ала алмайсыздар. Сорып алыңыз ол үшін. Алу бұлайша қиын. Өзіңіз түсінетін 4 игрок тауып, келіп, сөйтіп ойнамасаңлар. Соло или дуо ойнап, хотя бы 3 адам ойнасаңыздар қиын жігіттер. Топ алу. Evil Not Elon. Әна игрокка 3 kill. Бұл жерде және Отасай, Әна 7 kill менен 13-ші орында қойған. Тем of Hunters ТХ не болды сіздерге? Чуть-чуть үміт жетіспей сіздерге. Ойнаңыз ашылып атыпты. Ақырына шеккен бара алмайсыздар. 7 kill. Болады. Жаман емес. Жоқтан тәуір себебі бұл Қарылпақстан пракы жігітлер. Да, 4-ші прак болады жігітлер. Брат жасырың. Башақ қылса болады ғой дейді. Одан қаламыз жігітлер. Конграт eSport 2 kill. Леонид Сеза, как Мойнақ Сити, Нукус Киберспорт, УР, бұлар 0. Unix 0, как 0. Және Тиям Қарекең 20-ші орынға түсіп қапты. Кеше топ 1 MVP алған игрокларымыз не болып кетті? 3 kill. Окес, Нұрхат Про, жақсы игрок еді. НДС, Санжел Смерт. Энкес, как Stranger, бұлар да күшілі еді. 3 kill мен қап кеткен 22-ші орында. РК, не болды? 1 kill. 23. Да, сіздер. Молодец. Мойнақ лобби, как маньяк лобби. Да, маньяк әрекетлейміз жігітлер. Көрдік, Винсмок, молодец, жақсы ойын көрсетті. Складес игрока. Лидері Шахон көріп отса жақсы болар еді. Молодец, жақсы ойнап отыр. GTM Қарылпақ. Ең көп kill қылған игрок. 7 kill. Жержылан. Ең жақсы игрок деп аталған екен. Молодец. 2 kill мен болса. Ең ақырға қан төгісесі Винсмок. MVP-да сол алып атырыпты. Буткемп жігітлер. Және біздерде 2 ойын бар. И одан кейін буткемп. Яғни бір ойын ойнап, буткемп қыламыз. Сіздердің активтігіңізге қарайды. Давай 100 қылып тастаймыз лайкты. Қызларыңыз тастап кету ұтымалығы жоғары жігітлер. Баспасаңлар, яғымыза түнімен болса, қыздар мамаңыз жұмса жіберу мүмкін магазинге, яғымыза қонақ кеп қалып айтып күйдіреді. Свет өшіп қалып, телефон сәрет өшіп қалып күйдіреді жігіттер. Давай актив боламыз. Қорқасар, қызларыңыз тастап кетеді десе жігіттер, лайк басасар. Сау.
жігіттер, молодец, жақсы игрокlar екен, жыланлар. Өзі никлері жылан болса ем. Бұлайынша зор балалар екен жігіттер. Дәк, дауыстар бәрі саз, қосылып тұрды. Бір ойыннан кейін бүткем қалың. Көреміз, сіздер актив болсаңлар. Біздерге естімей тұр. Дәк, өзі общение қылсам естімей жігіттер. Чатты басаймыз ба? Да, басаймыз жігіттер, қазір. Неге тұрады сөйтіп? Сөйлесіп тұр жігіттер, топ бір алды ғой. Мақтамасақ деді ғой. Жігіттер, лобби ашылып отырды, басқа стримерлердікі келеді ғой дейді. Да, менікі, мен басқа жолмен стрим қылып отырмын жігіттер. Басқаша жолменен. Маған басқа стримлер қайтып басады, қайтып сөйт қызық емес. Біздердің жолымыз басқа. Сапасын қайтып қылу бәрі зат үйретіп қойған. Ол өзбекский вариант қой, басқа стримерлер болғанда жігіттер. Мировой стримерлердікіне қарап көремін мен. Өзбекстің стримерлерін қарамаймын жігіттер, вообще. Өзінің туры жолменен қайтып сөйтіп қайтсе жақсы болады, бәрін қараймын. Да, бізде өзгеше мысылқам көріпсінде. Рас жігіттер, өзбектің ертең өскен жағдайымызда өзбектің үйрікларына апарып басыңызды идірмеймен ешқашан. Никогда. Ума оларға араласпаймыз. Басқа қырғыз, қазақтармен араласуымыз мүмкін. Орыстармен араласуымыз мүмкін. Или болмаса өздеріміз қалсақ қаламыз. Өзбектерге никогда араласпаймыз. Ешқашан. Сөзіме жауап жігіттер. Алып қойыңдар қалесіңіз. ID барлы ашылып атыр Twitter қазір тасталынады. 19 адамнан кепті. Мен 19 адам өшірім керек оның үшін жігіттер. Друзьям толы. Да, бәріңіз қабылдаймын жігіттер. Мен друзьям бәрі қарылпай группаларына үшін. Го, 90 лайк, 91 болды ма? 100 лайк қыламан деген жігіттер. Басқалар. Ертең қазар алып қашып кетті несі бар? Атымалығы бар жігіттер. Ауф деп жіберін дейді. Ауф қой жігіттер. Молодец, брат, рахмет. Дружбан аламыз жігіттер. Руслан Жаңабаев тастап қойсаң аламыз. Осы уақытында друзьям бәрін өшіремін. Да, плюс рахмет Серік Қуанышбаев. Ылқам деге білесің ылқам. Рас қой. MC Gold, молодец. Да, Қаралпақ села жігіттер. Атабек Назарбаев. MC Gold алып жіберің. Друзьямды өшірім керек оның үшін жігіттер. Так. Қазір ID пароль тасталынады. Қашан ашады лобби. Қазір. Сіздер. Так. Да, қызар апашып кетеді десе лайк басасыздар, я? Ой, жаманлар. Так. Телеграм баға тасталынды. Так, қазір YouTube-ға тастаймын жігіттер. Өзім тексеріп көрейін. Не болып кетті? Қайтып. Бай.
мынау қайтып кетті. Мынау артықша шифр жазып қойсың ғой, фантом күйдіргі. Алло. Лишний цифр бар ғой. Так. Да, лишний цифр бар. Да, соға долық. Так, ютубқа тасқамайсың ғой. Таса жүріпсің ғой, Ханскил ма? Ханскил. Ылдымас сенен. Қарып бақпасаң, қарып бақша қойш. Өзбекілерді ұрламаш, ылдымас. Болды. Старт мынандай. Так. Қазір старт қойымыз. Айдолға жан. Что там, саламат? Қалайсың? Болды. Сен ізбасарың ғой. Қайсы? Сетке сүріп атайды. Бірінші оятаңыз істеп алады. Болды. Қазір. Сөйтіп батыр тағы 2 ай көтін қысып, көт тұрысқа бүкіліп жүреді. Сенің болдың ба? Яға, ол бұл атып тұр. Старт, меті. Әкеп берейін, Type-C ме? Бірақ әне қойғайсың ғой. Әкеп берейін біз. Старт. Не кетті стартқа. Жарты стоп қалды, стартап қойым мен. 23 либір. Неге жоқ? Мама, неге? Маман YouTube, салам алейкум. Валейкум ассалам, что там? Маман. Амансың ба? Маман, лайк баспасаң қызың қылсап кетеді, маман. Кет. Go. Вообще ливер как здесь. Ай, молодец. Қызың қасып кетесе қорқасар, ә? Сразу бір лайк кетеді. Бірақ андай жітті болса бермеймін. Қызы жоқлар не дейді? Лайк бассаңыздар бар ғой жігіттер. Егерден қазір лайк бассаңыздар жігіттер. Сөйтіп инстаграмға қарап көрсеңіздер минимум 3 қыз жазып тұрған болады ғой. Это кресло накелем, чуть-чуть.
Aslan. Aslan. Шүкір, молодец. Болады, маман YouTube. Сен де контент мейкер емес пе едің, адаспасам. Ой, ол маяқта. Бәрі бар. Кімде? Қызы жоқларына. Так. Так. Ылғам, че там? Сабақ тайладыңда. Бірақ өзіңіздің ойыныңызда көрсетіп тұрсаңыз болар еді. Так, көрсетемін жақында. Дым ондай супер игрок емеспен. Өзім жолымда жүргенім жақсы жерлер. Брат, реклама істеп беріңіз. Міне жігітлер, біздерде Қара Маман YouTube деген контент мейкер бар. YouTube'да өзінің несі бар, орны бар, бұл баламыздың. Келіп, кіріп, лайк басып кетсеңіз болады, жігіттер. Міне Қара Маман YouTube. Шұғыл тауып өтіп қалыңыздан бар. Өзіңіздің аға жораңыз, ініңіз. Деп. Реклама қылып қойып бана не. Бола ма? Қалмам. Жігіттер, го. Ақырға 5 лайк кім басса бар ғой. Aslan böyle sen adam ne yapacak? Aslan kapıldı mı ne? Ekstra için değil. Ben sağ olun. Özgür Kırcı'nı bastırıyorum. Bakacak. Сеза, бір жерден энкесті шығарып жібер, кіріп қалды ғой дейді. Көреміз қане. Кірін, үлгіресіз. Біләсің, ақырды үлгіресің отырма, ә? Осында ма? Yok, doğrusu kayda noktası var. Üçüne? Yüklü var. Tamam. Bir üçüyle. Bir üçüyle. Aa. 468. Hoş bulduk.
Может жоқ, біз жерден кесіп деген шығарып жібереді. Егер теклеріңіз бірдей болса шығарып бере аламын жігіттер. Серьезно? Көреміз қазір. Миллион, мынау. Условия как? Да, жігіттер. Ұрпалы тұрыпты. 303, 8953. 89. Бір. 86 игрок, жігіттер кіреміз. Тимур Оразбаев, НК Стрэнджер шығарып жіберім дейді. Стрэнджер, бас жаққа өткенді зор бар, Стрэнджер. Жетіп беріп жатсың. Айтыппын, Стрэнджерді алып тұр. Фантом, естіп тұрсың ба? Фантом. Так, айтыппын. 90 игрок. Да. Сида? Неге істемейді? Зор тартады. Да, әрекет етіп жігіттер. Haydi. 89. Да, жігіттер, бәрі болды. Болдық па? Сайғастық па жігіттер? Басаймыз. Бәрі зор. Болды ғой Цеза, жайғастың ғой. Бәрі жайғасты. Кеттік жігіттер, бәрін саз болса. Біздер дайын, сіздер дайын болсаңлар. Кеттік. Фантом, кеттік, фантом. Фантомға мың рахмет, қарасып бұқты. Нихуя көрсетпейміз әрге. Арған білетір. Таксистер паршиға өмет. Стрэнджер 1. Яқ, Стрэнджер бас жаққа өтуің керек еді. Сен біреу тегі бірдей андай нелерге өтіп алдың. Тайм of Hunters бір команда ғой, Стрэнджер турысын. Бас жаққа өтуің керек еді. Сонша айтылып отыр. Телеграм группа, бас жақларға, YouTube. Әммесін жазылып отырыпты. Стрэнджер бас жаққа өт, Стрэнджерді. Турсын сен.
Фантом деген телеграмдағы олдой ма? Да, сол. Ютуб. Ойын басында бір жерге өмет. Көреміз, МВП кім алады? МВП-ға албыз сөз. Бүгінде қалмай салып беріп атып өзектер. Наразы болсын. Эксперименту морей. Жақсы игрок. Молодец. Давай, Зитлер. Екі лайк. Бас, Зитлер. Актив. Қайда жүрсің, жетем. Молодец. The fight. Яқты X-Series. Кунграти спорт. Юрклары. Так. Шешесі бұға айырдың сен. Едеген оп болатыр басықты. Бұяқ. Кімдер бар? Жазок, бро. Жазокты кім оқылып отыр? Так. Бұға. Кунграти спорт. Кен. Ромони, Каракен. Так, қарапайым Каракен. Жағын, так, не өтті? Болып тұрады. Хай. Ай, кедерген. Тем бар екен. Үшіне де бар. Адам болды. Так. Так. О! Не люблю кутейслер. Так, это могла волну. Бәрі ағыларын. Кімді? Кімнен? Ой, мазы.
Тайрланы керек та оған. Болмайды ғой. Тайрламай ұтамайды ғой. Тайрламайды. Үйретіп қойып. Так. Кімдер бар бұл жерде? Такас, Патрот Гейминг. Мен ба? Мен күштілімен деп айтқан жоқ қойын ешқашан. Кешегі өзі сен емес пе? Читер деп шыққан. Не өп кетті жейтілер? Не өп кетті? Я жить. Түсінбейсің ол, қанша тайырлауың керек ол. Қалай берің болды? Сен өші екен. Сакен, Сарманов. Что там? Яман кайып тұрады осындайларға сені. Өз ішім пісіп отырып Сакен. Жейтер. Илхам бар, сөйлесіп қайтшы өзің Илхам. Өзің бүгін сен сөйлесіп қаған өзімен. Саған, бәрі саған подарка Илхам. Күйдерге. Тәмі франперс. Көреміз, 4 кил бар бұларда. Алып бере алмағанбыз, сөйле болсын. Шалаң аяқ, YouTube Цезар, Тима, Заксы. Жинен көрім. Өзбек. Вот келді ма? Да, жейтер. Қане, өзбекшілік көрсетің. Давай басыңдар. Любой затқа рұқсат сіздерге. Любой затқа рұқсат сіздер. Сакен, көтің аша өтпа. Сакен, көтің аша өтпа. Илхам саған подарка бәрі. Бүгін келгеннің бәрі подарка саған. Еле келеді. Хәді. Хәді. Күйдіріп тұрсың. Сөгімеден сөгіндірейін тұр бұлар. Так, кімдер бар картамызда? Так, YouTube квамы, GTM. Файтын басылып бере жақ. 2 килолар саны 3 кил қолғаны уже. Не бәле жейтілер, біз алып беріп үлгере алмайпыз ғой. Бір ақындағыларын бәрін алып бере аламыз. Үлгереміз. Так. Сакен Сарманов. Давай. 100 лайк қылып жіберем жейтілер. Рэч. Так, еще ответ. Зылбат. Орта бермем өтіп зылбат. Так, 19 команда мен 14 команда. Full состав. Леди Цяза. Бұлдай жақсы көріп менімше қыз бола. GTM звезда.
Молодец. Считаем командасы килласан басатмаватыр. Жігіттер көп, 2 лайк басамыз, 2 лайк қалды. 2 лайк басқанам, сквад жауап дейді ғой жігіттер. Сквад бүрі жауап қойдады дейді ғой жігіттер. Go. Сәкен, түнімен ұйқыла алмай шығасың ғой, Сәкен. Уже 400 подписчик болған. Сен ұйқыла берсең ғой, леген ғой. Да. Муза. Мәрт бар ол жерде. Сәкен, порваться находится, Сәкен. Отвечаю, любой время позови. Так. Почекайте файт. Так, много. Набаламыз. НФ Корона, Нұрғат Про. Нұрғасем. Не сейчас Нұрғасын. Full состав. Все балды. Давай 100 лайк, жігіттер. Видео. Дизлайк қойып. Екен, салбақтан ба дейді. Ұстаған компанияға қарайды. Дәні арқасында ешкімі болады. Мен қалеген затымды қаламай яқшы ма, Сәкен? Бот болған ең, ботты өтпен ғой енді. Гәпті болмай отыр, гәп. Отырай, сампылда, отырай. Так, жылалар келді ол жерге. Алдың ойымыздың MVP-лары. Кері аламай өтірі. Қарылмар. Әне. Иқан білесің, қайырда визет жазды бәр. Зумабайл деген жоқ. Теледва деген бар. Айтпасаң олда ма? Так, молодец, ұлданлар. Анда не бар да? Ана. Нені бар ғой? Да? Или аппетинде, не үшін дейсің, барып тұрып, бесін ба, билет та? Сөйтіп, жаңа проявар дейсің алсын. Симпак та? Оға? Ақшаларының бәрін даңғып отыр. Дамысы бола бер. Болды ма? Да. Так кешірім сұрауға отырау. Yok, yok. Kata-kata patron. Itu saya juga.
Так, житель. Вот она и кидровая. Жлан. Жлан. Не смог. Нормально тандем был. Ротация. Звезда. Житель. Жоқ. Сульфат болды ба? Кетіп қалды. Да, сен қостайлап көне жасқан леген ғой естіп көптің давай жібер. Звезда. Житель. Винсмок. Давай. Граната. Еще. О, Винсмок. Болады сай. Нок. Давай ответ көреміз. Бұл жерде бір игрокымыз бар. Как жетіп келу керек вами. Бұл жерде бар ма? Жеттер. Меніңше Квами жәрдем беру керек командасына. Квами. Квами не істеп қойдың? Квами білдің шамаңда. Квами басты еді. Бірақ Атроид гейминг. Маған сәлемайтын. Дүркларымыз 11 кило. Спас алай ғой сіздер. Кайф ет ойнап қалықта сондай кездерде. Мамаларын шақырып қалады ғой сіздер. Файтқа араласқан уақытта лутлап болып дров ашып кайф еткен уақытта. Мамалар жұмсақ кайф береді ғой. Жаңа өзгертейді. Қайсыз бе қалай? Go. Like. Comment. Action. Так, бұларда зажимер. Адский. 10 килл. Оларда 11 килл. Как? Нормальный файт. Осы жерден көрем жителер. Чё за? Фул команда. Бәрі. Писка. Қыржлан. Қыржланның күні болып тұр. Істейін көрсін. Давай. Так. Жай ссылап отыр жерлер. Давай. Подписка баспай көріп қалдырыңыздар. Яным күнде папаңыз давай, попаста қорқатылар. Қайнек қойдық маңайын? Да, болады. Бәрі таймызды, бәрі тайм. Телеграмға. Тайыз ғос маңайын бе? Біздің меқті жазған кезден ғой. Қосыңыз жақпай қалды маған. Қосыңыз жақпай қалды маған. Так. Сәкен, жодан. Пейт неше ме ойнадыңыз? Сондай ма? Қойо. Үшіме қос отырып тұрып, жетпісек мен жүріп тұр. Шержлан, Тэмов, Хантерс. Деп білмеймін, Тэмов, Хантерс пен жылалар кеп қала береді. YouTube цяза. 7 килл бұларда.
Аяғы блокларыма жүре берсін. Кайып тұрады ондай сөйлесе. Так, нет. Тут связано. Фронтерс. Минус. Что за? Білмеймін жейтер. Это тема Фронтерс. Жалдаған жауды білет әйтеуір. Білмеймін. Еплейді өздер осы команда. Тем қарекең бар. Фантом, Патруль Гейминг. Омаргел. Румейт. Али телефон değil mi? Roommate. Telefon. Sender. Mobile sender. Tamam. Bir tane çalalım. Bir tane çalalım. Başlayalım sonra. No. Молодец. Пойызбенен көтіп болды дейді, қанша кетіп қалды екен, а? Арзан, 3 күнде жеткіземін. Қанша кетіп қалды екен бұл? Арзан арзан, соны. 2 күннен ақшаң шықпайды дейді ғой. Ебелесен кете бересің десең ғой, а? 2200 ғой. Әлі бір күйдердің әдерсен ба. Так. Дым занатылды. Ой, сәкен боты. Тут Цеза. Молодец. Цеза, кімдер жоғызса жейтер. Тоқтамай тұр олар. Меніңше бүгін тағы командасына көнеме деймін. Хотя ақырғы ойын деймін да. Уақыт болды. Тем қарген. Уа, нормальный файт. Бір күн болса, бүгін бір мәрте болса ала ала ма? Антон, давай. Антон ойын біреміз. 3-ке 3. Келесің өте ең бареген аз. Бұл жақтан Патруль Гейминг келе жапа жетті. Не өкітті? Жақ. Уа, Цезадан. Давай Цеза. Пас. Тем Фронтерс. Тем қаркен. Молодец, қалай заңытады да жейтілер. Не істедің? Жартысында қойды ғой. Атлон, Нинджа, Макс. Тима, Жалаңаяқ, Цеза. Как будто Сезан жалаң аяқ дегенде болдық қазір. Екі лайк жейтілер. Қыздан сасып кетеді жейтілер. Баспасаңлар.
Go. Екі лайк 100 қосып берейік жігіттер. Сап, итаклары. Зор. Бәрі тынық ойын көрсіп жатыр. Жалаң аяқ. Макс тарапынан мына. Так, еще. Тима. Сезон есеп бере алады. Давай. Үшінші лайк жігіттер. Смело скочил. Серьезно? Епледі. Командасын құтқара алды. 17 килл. Team of Hunters'ен. Patriot Gaming бұл жақта. 14 килл менен. Так. Екі команда. 6. Игрок. Бұл жерде Patriot Gaming full. Тима не өкіт, жетем қаралпақ. Қалай болса. Бұл как? Patriot Gaming. Бұл да көптен топ алмады. Team of Hunters алмады. Спойсын. Этот меков болды. Жігіттер 100-ші лайкты басқан игрокымыз. Ененнен кейінгі жігіттер, серьезно. Абайлаң сөйтіп түгіп алып жүрмең жігіттер. Серьезно, екінші аккаунт ашып басам, лайк басып басаңыз. 100-ші лайк. Ona гейфке атынасушылар ғой инстаграмда, содан біреуіне машина толасы қойсыздар. Так. Ақырғы уақытлар 2-3. Team of Hunters vs Patriot Gaming. Деді. Сияза бірдеңе қыл, зона кірім керексің сен. Бірақ ана командамыз әрдайым зонада кіріп ойнаған. Patriot Gaming. Әрдайым зонада өз ротация. Зонаға қарап. Румейт, қолайсыз тұрсаң. Көке. Не бір мәртен оқылығы жақын. 3-1 минусы менен. Макака менен атып отыр ғой. Сезам, молодец. Жез. Да, болды, 100-ші лайк басқан адам игрокымызға. Түнімен қыздар соны кетіп қоймай дейді ғой. Да, бір лайк айып тұсады. Қазір аккаунт ашып басам деп үлпаты, молодец. Кім басты 100-ші лайк. Так, 4-2, 6, 16 килл. Patriot Gaming. Молодец. Киллерге бай ойын болды. Team of Hunters ойын ашылды бұл командада. Сеза 6-4, 18 килл. Да. Молодец. Team of... Короче, Team қар екен. Кэр. Еплеп абырой ұстап қоғатса жігіттер. Кеше нормальный көтерілбеңіз. 6 килл.
айтып едім кеше тәйім қарекеңді көрді ма? Кім бар тәйім қарекеңнен? Тәйім қарекеңнен кім бар? Мен кеше айттым базарға, жігіттер, ұстап қалу қиын дедім бе? Самалаған без бұлайша сөйлесіп айтып отырмын сіздерге. Квами, жетем. Квами ютубер. 8 килл. Ютуберде 6 килл. Жақсы ойын көрсетті. Көрдік. Так, және кімдерді? Финсмок. Алдың ойымызды МВП алған игрокымыз 8-ші орынға дейін жетіп келген бұлар. 6. 12 килл менен. Зор. Так. 2, 3, 1, 6 килл менен НФ. 4-ші орында қойған. 4 килл менен Про. Evil Not Alone не болды жігітлер сіздерге? Финалбастар ғой. 4 килл. 10-ші команда. Кик боласыздар бір күн сериосын. Evil Not Alone 0. Қарапайым қарекең 0. Отлар білет. Yonex 0. Қарапайым қарекең өзімнің командам. Да, бір жеш болып кеткен жерде айттым сіздерге. Қор лайкта талас боласыздар. Бас қалың. Тима, ең көп килл қылған игрок. Қалағанлар текстура. Так. 104. Давай, кешеге жетіп аламыз. Кеше 120 еді, жігіттер. Админ бола ма және? Алло, да, болады. Ава, актив болсаңдар болады. Ақыры 5-ші ойын. Окей. Қазір ашылады. Так. 105 лайк. Давай, го, жігіттер. Айдыларды айтып береміз. Блуд. Бір Адский. 0 лайк болса айдыларды айтып береміз жігіттер сіздерге. Румит. Машалар ағын. Рейд бакырды ғой. Кет. Al bazen Basan mı? hazır o sana tak. Haydi verin. Это салат. Давай. Ладно, давай, Илхам, рахмет, стримде отыр. Kim görüş veriyor? Қылып отырған. Да, рахмет сіздер. Амега ТВ. Онда бір кім, молодец. Активсің, зорсың ғой. Көз жігіттер. Жержан. Ай, Жержан. Так, кірдік пе? X-бас олдың ба, Жержан? Қайдасың? Ашып Жержан. X-бас олдың ба?
Сержан шақыр. Қарап отырмын Сержан. Давай, айди. 330 или очень молчит. Так. Так. 330. Қайда? 350 ма? Аяқта уақытың болмайды, сен үйренсем мен ешіп кіре алмай жүресің, басып қалсаң. Так, жігіттер. 330 или 26. 330 или 26. Так. Так. Қырық пайызда. Так. Ай, сарт PUBG ма yapsa da sen. Tap kız tap. Bu kitle kalıyordu. Hatırlıyorum. Gelsin. Vay o. Vay o. Malibu mu neser Malibu? Malibu. Malibu. Bayağıdan beri Turgan bak. Так. Где tavalam senin? Где tavalam? Sonra yeniden cebine alıyor. Seni ortada tutacağım adam. Можем уметь. Так. Турган. Атом. Здесь Илон Маск уходит. Çocuklar like aşağıya. Да, стоп. Мен не вот он шафон. Зато смело сидит компьютерде. Компьютерден кайф етіп сидит ғой это. Так. Көшітер. Актив. Болмаған. МВП 68.
Görüşler. Moskva, Женевадан келіп тұр ғой бәріне. Там сонымен тағы қоя ғой. Сен қайын болсың? Bilmedi. Hiç arasatmak çok. Ne kadar? Ulan bugün zaten da yağmur geldi zaten o. Marşlar parası gelin burada. Sen kadar gitsin, lan da olsun kadar. Müzik varsa da, надо остановить прямо. Там база порожная Москва, Россия. Так. Основа этот мәселе біздің алдар основа группа. Осы бір основа белгілесең, картада тұрады. Ойымын осы основа белгі қайсы маршрут жүреді. Картада тек басқа есі көреді. Тап именно сол автобус или бір жақ көрінеді, метро білемі, трамвайда. Содан өтетін трамвай көрінеді болды картада. Болды. Басқа есі көрінеді. Nerede tramvay, nerede uçup gelip de şamalaysan da, soğalda şıkmaya koysan da. Үймен шықпай да қарайсан да. Қызықта. Бірақ біздердің ауылымыздағыдай суық емес қой, қажетесің. Қар болса жүре бересің, бірақ. Бірақ Виктория отырмын, алдын кажется порталға шықты да қарды Так, жігер. Бақты компьютерлар ой-ой. Yani bat koca nükbe. Işız oldu, seri alacağım abi. Da bize koyduğum vakitten bulmasadık. Gördün mü parayı? Yürü. Ya 44'te, ne yürü? 44'te. Ya. Phoenix. Butcher, Leanders. I will not alone Patriot Gaming. Go. Уақыт азғандай қалып жетілер үлгереміз. Да, қарап басқа жетер. Нешінші 303, 333, 330, 23, Geldi. Нихуя себе. 300. Ya bule. 330. Euro atayım o da. Kadın gözünü de gel. Давай. Ярма. Топ все, топ продал. Я топ прямо серьезно. Серьезно прямо. Серьезно. Еркекше. Чистый рисовой. Ай, не хуй, что Да. Шашаған ғой. Ертең бірінші күн ғой. Ертең намаз ауыр күн болады жетер.
Да. O men sizlarga javob yarib sap beraman arkasingizga. Sap beraman. To'g'ri Da bo'ladi. Bo'ladi. Bitta aktiv ko'tarik. Bitta ko'zga ko'rnik. Bizlarning qalb yo'qlar ham ko'zga ko'rinsin. Chiqaq, uyga потом kayf etib turni o'ynaymiz. Izbeymiz. Yani yaptırasın ya. Tamam. Bana ne tanıttır. İstediğin gibi. Yer falan gibi bir gün böyle şey var. İyi sıkma. Так. Қайтасыз? 100 болатын жоқ қой, енді 46 керек қой. Сенің шансы емес пе? Жоқ, бағып тұрсын төтеді. Вот 94 шығар. Бодан алғанда үлгере алмай қалды адамдар. 100. Бассаңыз ғой, яқшы 45 мың бар. Иә, болды. Байқып бастай береді. Жыланлар, жерлан, қайдасың? Кеттік бастай бер. Уақыт болды ғой, жерлан. Турнир тауы керек еді. Турнир тауы керек еді, сіздер PUBG. Турнирден көп қой. Өзіңіз бар ойнай берің. Go. Так. Мен сонда да MP60 берген тоқтатпаймын жігіттер. Давай басамыз. Кет. Go. Жержан басай бер. Ұйықтап қалдым. Ливик. Болмайды ғой. Кафе ойнайын, жаран келді. Сол, Леон деген қалың көл ғой? Қалың көлдің баларым түседі ғой. Сілбат сенің командаң ба? Леон деген. Алло. Чатта бар да. Неше? Ойнатып кетсеңдер болды. Бағана пинг дегелеріңіз бар ғой, зайбал. 94 адамды қатар бар, қатпаймын. Соңғы күтте өлмей тұрыңыз керек та. Өзінен шығын, бір адамға бар, үшіңіз тізілі өліп жүрсіз. Ой, екісіне барып үлгермедің. Брат, екімізде одан бұрын болады тұрын шақырды, сезетемін. Бір ойнап. Одан бұрын болады, атыншы. Жаңа жылын алдым. Мүмкін болса 2 турнир қыламыз. Қабылғанда бір дөні болады. Қылым. Сигаретім бар. Бар, не? Бар. Если, короче, молоко, да? Нет. Да, молоко. Usatmış şaşırdı artık. Mesela kayıtlı mı? Adam kayıtlı mı? Ne var ya? Bir soğuk mu konuşalım?
Так, файт жігіттер. Қаяқта? Так. Демов Хантерс. Хотя бір топ алу керек енді бұл команда жігіттер. Міне дейді адапты. Эпизод нот елан. Волник. Да, их турик. А душу ба? Я дам, волник. Давай. Ана, қатынаспай, звезда болып, қатай берген командар. Отвечаю. Қоспаймыз деді. Ойламай-ақ та қойыңдар. Мен білем. Кімдер екен. Дима. Туран сила. Молодец. Күнімен кімдер ақанда ойласып отқан болсаңдар, солармен асысасың. Туран сила. Так. О. Так, самурай. Но командасында. Смог, пошел. Калиной. Он не Сандер, Сандер, как? Как сказал? Не был. Игрока. Тут тяза хорошо. Рак алиной. Отец алды. Командалар нот. Так. И тут Цеза. Никогда. Сейчас мы барнамик достаточно. Алина. Цеза. Так. Саған да қолдан қора реал постап беруіне аңсат та, блядь, сен айта берсен несі. Реал қоярсаң, брат, адски. Қоярсаң ба, брат, адски PUBG. Да, өзбе аламыз. Мен друзьям. Пойманы қарылпақ игілікілер үшін ғой. Басқасын бәрі таза болып жатыр. Лилия Ров. Давай. Лак. Бізде де өзі.
команда Фултер. Тем Фантерс. Не күтті. YouTube связал решил. Команда бескил. Жылдар кірді ме? Жылдар бар жігіттер. Сіз жаман жағып бұлар. Бар еді ғой? Бұда өліп кетті ме? По-моему, жоқ сіздер. Феникс Хаве. 2. Команда есабында келі 3. Жылдар, заказдар. Жылдар минус. Жігіттер, фул болса ем минус болып кетіпті. Минус мақта 2 келеді. Міне, атыске. Да, өліп кетті. Қаржыланам кетті, жержанам кетті. Адам минус. Сен отқан Монич, Бабаев, Алина, оларда минус. Самурайда. Тем қареген, тек Макс қалды. Нинджа, Атом минус. Так. Султан бот ты идешь? Султан бот. Султан бот. Не лида. Султан бот. Excel. Хавен. Все, команда фулл играла. Хавен. Макс. Так. Феникс. Да, Суизлан. Сос мені айтып отқан Суизлан жоқ қой сіздерде деп. Да, нормализовыпсыздар команда. Яғни Пантерс тазалады. Фул. Миска. Минус. Бұл жағын. Хавен. Так. Так.
Қалай аман ба? Жылдан. Екеуі не үшеуі ғой? Bravo. Жылдан. Ә? Тилікіске. Ә, Жылдан, атың өзгертпесең қиқыламан бар ғой. Мына сите. Бақтияр ағыңнан хабарым жоқ қой. Қайдан білек ол? Сен ғой қаған, біздер білмейміз ғой. Так, отырып кейінен. Да, біздерде зор бар. Қалай. Випке ұрағыш, вип жақсымыз бе? Командыма күш сауатқан жоқпан, өздері өссін деп отқан. Абай, жыртып пайдасына күтін. Ары кетті. Мен қиярдегі, қарапайым қарекеңдегі командаға игроклар өздері өссін деп күтетін. Сол ботлар. Азғантай азанға дейін ба? Так, қабыр, что там? Қинап қойды ғой балар. Ондай сонда итке. Ондай. Біскі қағанда. Оласылар іздеп жүрді ғой. Яка. Бәрін оқ бұл жерде. Алу, стрейнджер. Yanında программа var iken var. Onunla hızlı öteni. Sonra verildiğinde minutuna geçin sonunda. Tuvalet minutları çok oluyor. Google'da uçuyor. Так. Оны мойт біздерде. Тыха ешкім жоқ қой. Кімді күтіп тұрсыз? Жаудыңдар. Давай файт аламын. Давай, МР. Два. Лада талабалардың бірі. Күткен шаршықтар. Оны бесі бірақ. Шетік. Команда. Бірақ тағы бола ма? Көреміз қазір. Актив қойға. Что там қалған сен? Компьютерді жағып қойып жіберіп отырсың ғой деймін я Хабен. Білемін ғой сені Хабен. Вольник, Абджен. Что там? Аман ғой, Питер. Аман ба. Бәрі зор. Не болды, I will not alone Энак. Қайтып қалды ғой сіздер.
Таялау жоқ та жігіттер, таяланбайсыздар. Эна. Не болды сіздерге? Болады. 8. Да. Равшан Еркинов. Рамазан ба? Молодец. Мен 13-темен брат дейді. Сондай ма? Ена болмайды деген де бар еді, қайдан білем? Так. Молодец. Что жақсы зор. Ойыншық өтетін бе? Молодец. Тұр. Молодец. Қоры, ойыншыға анамына үйірлерін ол өрмейтін жар. Тайырланыз керек. Бірақ, өйтіп отқаншы, ойыншы қылан игруппары. Набор, ашын. Өзім, ұсынызым. Набор аш, балай ойнасын. Үлкен болған жақсы болады. Жақсы ойнапса, соны алады. Так, YouTube Сеза. Давай, Сеза. Жақсы файт. Дима. Заксай. Қарап беріп тұрда. Хаберде Заксай. Жақсы ойнаймын ғой, соның үшін қада ойнамай. Тидіріп айтады, қызыншып қалған ғой, левин ғой. Геймингермен жақсы ойнап отырған қандай ғой. Молодец. Ойланыс костюмезім бар. Көріңізде де. Он үштің стила. Ажыралып тұрады. Ойыншы кланы. Клаус файтқа текарланған команда. Қандай команда өзің бар? Мұны Цеза деген жеме алдынан шықса. Бола қаймау дейді. Сюда, бот. Да, Цеза жақсы ойын ашылып кетіпті. Қиналды Цезада жігіттер. Это Тима, Заксой. Өзінің командасылары келемен дегенше ол бір өзі ойнады. Ойын ашылмады. Жүрді, біліп кетті, неше рет. Шыдады. Ешкімге сөз айтпады, ешкім айтыспады. Болды. Тән қасиет. Давай, Султан. Не істейді? Ноқ қылды қазірше, шыдап берді. Сезадан.
Ne? Jigitler. Вот что потом. Ya arkadaşlar dışı oynuyoruz ya. Diyorum ama azan da gel. Tamam orada. Mustafa. Arkadaşlar dışı az düşeceğiz. Ulan ben gazı. Так, зритель, лишний брат посмотрим. Давай. Он давай хлеба. Ты завтра будешь? Так, зритель. Дайте. Так. Dawn Fight, Time of Hunters, топ аналама. Брагин бар, MR бар. О, Тима. Тима что там? Тима! Он және қарап қалды ма не? MR. Брат, клан сделать клан жопа. Он следует сатлад. Неге сатып отырсың? Gözcükler, like 3 sevciler. Gibi koy görmüyor. Satu gerek olabilir. Kurang. Jota, enak lan satu tanışsam mı? Olnik. Tanışılıp koyuyor. Ya өзің даусың бар еді ғой? Даусың. Алдың ба? Ақтай енді, тауғанса ғой. Сол ноутбук бар, армина. Осының жұмыста. Басын сесі. Ой, bu kayıp береді ғой тут. Ә? Не деді қойып? Ғырт емес енді болады. Зато саз. Командаға адам алатылар бар ма? Семсек. Так, вообще команда алмай тауына жүргелер жігіттер. Там кішілер болмаса, я? Тынық. Өз орны бар. Атмамат. Қарабан, қарекен бар. Қаярдың команда бар. Қарекетті. Соған келіңдер. Бәрі. Ондай. Немес. Ішіне сөйлейтін балалар жоқ. Біздер қандай болсақ, олардың бәрі сондай. Да, өзінің планым обрат дейді. Қайдан білейін? Көтеруің керек еді, Ваника. Дәрді қоймай ма, не керек ма? Оны пайдаламай ма? Ә? Неге? Сен анауыңды әкеп бер? Сол анау сөйті. Терез ана, сумкіңде тұртты соң. Сумкіңде тұртты соң. Мамаң топ берген ғой? Мамаң топ берген ғой? Әйсе қайсың көй өтерсің? Оқуға. Су? Мен мемдерге сумкің қатасын сумкіңді тұрған ғой үшін? Ой, көй мамаң өсе өзімің әйел бәй. Эй! Кермакс. Давай-то, конечно. 15 килл, Time of Hunters. Саламатор-то был команда. Рекорд.
ұмытып қалмаған болмасам жыланларға тиесіледі, ә? Секілет. Олар да пата қайтып қалды жыланлардың. Рекорд қылған команданың. Сеза. Бірақ өзінің ойына өсіп отырыпты. 8 килл. Баста келгенде қандай еді, қазір қандай? Тима, Злаксой. Сеза. Так. Қандай телден стрим қыласыз, брат, қайта етіп телден стрим болса болады. Сөйтер. Мен өзім ойым, конкретный качественно қылу үшін бар өзлер. Ана менің Wi-Fi как сызығына тұрды да, қапылғанда. OBS деген программа бар, содан битрейт 8000 қылсалар емес, 6000 қылсалар болады енді. 8000 қылсалар как нормальный качество. Қалғанлары компьютеріңіздің күшіне қарайды. Мен өзім компьютерден қыламын жейтер. Стрим кәдімгі Уселекомдағы өзінің тарифі бар. Сода минимум 200 мыңлық тариф бар ғой, тариф қандай еді? Тариф 200 мыңлық келесі бар. Соны аласыздар. 100 мыңлық недегі кәдімгі Wi-Fi мен стрим қыла алмайсыздар. Ешқашан. Асып кетсе 1 мегабайт скорость. Жетпейді. Брат, сіздердің командасына қосасыз ба онда дейді. Брат, дейді, как короче, қайра келе берің, любойыңыз аласыздар, келіп ойнай бересіздер, опыт аласыздар. Мен өзім байқап барамын. Нормальный күшейіп, как опыт жинасаңдар. Көреміз, турнир, басқа жақтарға харекет одан қыламыз. Қатты күшейіп барасаңдар. ТХ Ахыр ақыбет топыға дейін YouTube, Сеза, молодец. МВП 18 как 19 килл, да? 2 килл тем бар екен. Еплеп абыройын көтеріп кетір. Кешегі абырой жоқ, бірақ бір күнде 3 МВП. Молодец. Қарапайым екен. Бұдан бірге. Бұлқан 3 килл. Олдай МВП болды көтерілген өнімді. Әне. Егер ұмытылған. 3 килл. 10 сезонда. Так. Жуалар. 2 килл. Минус. Так. Келе беріңдер. Қайыр болса. Души, YouTube Сеза. Ең көп килл қылған игрок. Ақыр ақыбет Сеза мақсатына ерсіп атып бір мәрте бұл сен топ алды. Ең көп килл қылған игрок. Сеза МВП-да сол жер, адаспасам ең жақсы игрок. Тұрды берді Заксой. Тима. Ең ақырғы қантөгісі есі дейді. Қарлы бақшасы бұл. Последний кров. Ең ақырғы адам өлтірген Тима. Молодец. Тима қантерсіз. Өзің менің ешкәмін білесең, Сеза.
хабарласып айдың МВП кім алған болса соны жазып жіберсең жақсы болар еді. 600 салынады. Так. Риба.